Армысыздар, кеші жарық, ешкісі арыға ғайын болды. Не дейді арнасы, мен Думан Мұхаммед Кәрім. Бүгін міне 90-ның 20-сы, Алматыда 16 сағат 2 минут кетті. Уәде-уәде, бүгін не дейді арнасында эксклюзив дейтін бүгісі бірінші рет қазақша сұхбат бергелі жатыр. Сондықтан эксклюзив деп мақтануыма болатын шығар. Мұхтар Қабылұлы Әбіләзов мырза бүгін не дейді арнасында қонақта. Қош келдіңіз, көп рахмет сұхбатқа келіскеніңізге. Иә, саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Өте қуаныштым. Бүгін Думан дұрыс айтып жатыр. Қазақ тілінде осылай тікелей эфирге бірінші рет шығып жатырмын. Айтпаңыз, мен өзім жаңа орыс мектепті бітірген. Орыс мектепті содан кейін жоғары білім орыс тілінде алған. Енді арасында сөз жетпей қалса, маған Думан көмектеседі деп солай ойлаймын. Рахмет. Негізі енді эфирдің басында бір кішкене позитив болсын, мақтап жіберуім керек шығар. Сіздің қазақшаңыз негізі мынау Тәбәріш Тәкәйіптің көп жақсы. Ол кісі суфлерге қарамаса сөйлей алмайды. Сіздің алдыңызда суфлер жоқ, мен оны нақты біліп отырмын. Иә. Енді осы ақыр тіл мәселесінен басталды ғой, осыдан эфирімізді бастайық, бірден көміп тастайтынды. Сіз елде лауазымды қызметтерде болдыңыз. Енді билік қудалап отырып та шықтыңыз, бизнеспен де айналыстыңыз. Осы елде жүргенде керек қылмаған қазақ тілін Францияда не керек қылдыңыз, не қазақша үйреніп алдыңыз Францияда? Неге елде қазақ тілі керек жоқ дейсіз? Мен өз жаңа министр болғанда, қазір көпшілік білмейді ме? Жаңа Қазақстан келеді тауарлардың бәрінің этикеткасын мен қазақша жазсын деп министр болып сондай постановление шыққан. Мхм. Оған біраз адамдар қарсылық шығарған, содан кейін бизнестің ішінде де наразылық болды ма? Иә. Оны жасаған мен ол белгілі шығар. Интернетте сондай көп посттар жазылған, оған қарсылық ешкім шығарған жоқ. Енді қазір Қазақстаннан кеткенін енді бір айдан кейін 14 жыл болады. 14 жылдың арасында өзгеріс болды. Енді ол өзгеріс болғаны менде күшім салған деп солай санаймын. Мен жаңа министр болып сондай жаңа өзгерісті жаңа этикетка қазақ тілінде не телевидение 50% шықсын деп біз сол жұмысты біз жасадық қой. Ол осы енді 15 жыл 20 жылдың арасында енді өзіміз көріп жүрміз. Қазір қалай болып жатыр? Мектепте 72% оқитын балалар қазақ тілінде. Енді оған біраз уақыт өтті ғой соның бәрін жасағанына. Жоқ, мен бұл жерде сіздің енді тілге немесе қазаққа, халыққа қатысты сіңірген еңбегіңізді жоққа шығармаймын әрине. Бірақ қазақшаңыз бұл жақта шорқақтау болды, Францияда тамаша сөйлеп жүрсіз, соны сұрап отырмын мен таңғалып. Мен қазір сөйлеп жүрген қазақ тілім бұрынғы сөйлеп жүрген ғой. Мектепті бітірген 17 жасында, онда өзгеріс болған жоқ. Мен қазақ тілімді жақсы болып кетті деп айтуға болмайды. Өзім жаңа не ауылда өскем, Шымкент жағында, Ванка деген жері тумасымын. Шымкент 70 шақырым жерде. Содан кейін қазіргі сөйлеп жүрген қазақ тілі сол бұрынғы қазақ тілі ғой. Ештеңке де қосылған жоқ. Қай жерде қосылады? Францияда кіммен сөйлесем қазақ тілінде? Білмеймін, мен бұрынғы қазақ тіліңіз бен қазіргі қазақ тіліңізді салыстырым. Қазір қазақша көп жақсы сөйлеп түсіністіп, ойыңызды жеткізе алып жүрсіз. Бұрын шын айтқанда ондайды байқамап едім. Айып қой берем. Жоқ. Өзгеріс жоқ бұрынғы қазақ тілі ғой. Жақсы. Енді мүке жаңа елге, тілге қатысты сіңірген еңбегіңізге қайтып оралсақ, естуімше кейбір ақпарат деректерінде 86 жылы сіз Алматыда оқып жүрдіңіз, сосын Мәскеуге оқуға бардыңыз. Мәскеуге оқуға ауысуыңызға мына университетте Алматыда жүргенде сіздің артыңыздан КГБ, Кеңес одағының ұлттық қауіпсіздік комитеті мемлекеттік сол қудалап, сіз 90-ға шыққан қыз жігіттерді қорғаштап студенттік бір қозғалыс құрғансыз ба? Сондай қысқасы 90-ға қатысыңыз бар екен, қыз жігіттерді қорғаштаған екен. Сол рас па? Мен өзім 82 жылда 2 жыл Алматыда КазГУ-да оқып, бұрынғы қазір Национальный университет дейді ғой, Әл-Фараби. Содан кейін Москваға отырғам, оқуымды білімді. Московский инженерный физический институт деген 86 май айында Алматыға келген.
университетте жұмыс жасап жүрген. Содан кейін жыл 90 айында осы жыл 16-шы, 17-ші 86-шы жылы 16-17-ші жыл 90 айында мен жаңа не болып жатқанда алдымен түсінген жоқпын да. Өзіңіз білесіз, жаңа физикаға айналысып, ғылыми жұмыс. Содан кейін көргенім жаңа не кинотеатр Целинный дегенді қарасам, автоматпен жаңа полициялар жүгіріп жүр. Полиция емес, ол кезде милиция болған. Иә. Содан кейін осы бір-екі күннен кейін соны түсіндім не болып жатқанын. Содан кейін артында біраз адамдар қуып жүрді. Мен жаңа не поселок Алатау дейді ғой. Институт ядерной физики сол жерде тұрғанмын. Енді автозал саяхаты сол жерге бара жатқанда артымнан біраз адамдар ел шартты адамдар артынан жүгіріп жүрген. Олардың қашып. Сондай жағдай болды. Енді университет жұмыс істеп жүргенде нағыз 16-шы, 17-шы, 18 декабрь айында болды ғой. Содан кейін біраз студенттерді құдалаған. Біздің физический факультетте студенттер сол жерге жай көреміз не болып жатқанды барамыз деп жолдарына олар ұстап алған. Үйлерінде общежитие қайтадан жіберген. Содан кейін оларды соттаймыз, университеттен шығарамыз дегенде мен біраз адамдарды жинап соларға көмек бергенмін. Енді осы жерде бір екі адамның есімін атай аласыз ба? Мұхтар Әбілезов өтірік айтпайды рас дегенде мысалға бір екі адамның басын жинадым дедіңіз ғой. Енді жаңа университетте, біздің университетте комсомольский бюро дейді ғой, комсомольский организация сотрудник дейді, сондай болған. Оны қазір фамилиясында айтамаймын, біраз жыл өтті ғой, қанша. Дегенмен сөзіңізді растайтын адамдар табылады ғой әйтеуір. Иә, табылады ғой. Содан кейін оларды қорғап, жаңа комсомольский жиналыс өткен студенттерді шығарамыз дегенде, мен сол жиналысқа шығып, сен дұрыс жасамай жасындар. 37-ші жылда солар біздің қазақтар солдай құртқан деп, сондай сөз айтқам. Сонда қалай болды? Студенттер бір аудитория жиналып отырған, біраз студенттер 200 ба сондай болған. Олар орнынан тұрып, бәр кетпіған. Сонымен жаңа студенттерді комсомол жақтан шығарамай қалды. Сондай жағдай болған. Содан кейін арасында жаңа не дискуссионный клуб ашып, не студенттерді, сотрудник бәрін жинап, дискуссионный клуб ашқам. Сол жөнде жаңа КГБ келді. Бұрынғы Совет үкіметінің КГБ. Маған іс ашып, антисоветский пропаганда деп бір жылдай сондай қиындық болды. Ол 86-шы, 87-ші жылда солай болған. Кіммен бірге мен жұмыс істеп жүрген, жаңа неде университетті. Олар біледі ғой, керек болса жазатын шығар, айтатын шығар, шындықты қалай болғанын. Ол кезде сіз шамамен 23 жастасыз ғой, иә? Иә, 23-те болғам. Енді Мұхтар Қабылұлы, осы 90 көтерілісіне қатысты әртүрлі пікірлер бар. Біреулер айтады, осы Колбинді келтірмес үшін, Қонаевтың тағын тартып алу үшін Нұрсұлтан Назарбаев арандатушы әрекеттер жүргізіп, жастарды алаңға айдап салды. Енді сіз сол кезде 23 жастасыз, бірақ белсенділікпен айналысып жүрдіңіз ғой, саясаттан да хабарыңыз болды. Қалай ойлайсыз, осы 86 қалай болды? Жастар өздері шықты ма, жоқ әлде Нұрсұлтан Назарбаев бір шырпын тұтатып жіберді ме? Мен онша оның бәрін жасап жүрген Назарбаев. Оның біраз мүмкіндігі болды, арасында оны қолдайтын адамдар болды. Университетте жаңағы басқа оқитын жерде, соның ақырындап меніңше ол сол адамдарды арасында шығарып, сондай команда берген. Мен солай ойлаймын. Мен Нұрсұлтан Назарбаевты жақсы білем ғой. Ол қолына не келетін, не істейтін, қалай ойлайтын, сонымен жай айтып айтқан жоқпын. Негізі, сіз бірінші емес, соңғы да емес көп азаматтардан естиім осындай пікірді. Енді сонда сіз 23 жасыңыздан бастап былайша айтқанда революционерсіз. 23 жаста деп айтуға болмайды. Мен олай болмайды. Мен өзім жаңа біз 12 жаста, 14 жаста бізден жаңа Шымкент жағында мақтаға жұмысқа жіберетін. Оның алдында басқа да жұмыс болды ғой. Біз ауыл жерде тұрғанда
оқуыдың уақыты болмайды ғой, көп болғанда жарты жыл оқып шығамыз. Енді біз мақтаға жібергенде осы декабрь айында қар түсіп жатыр, суық. Содан кейін біз кішкентай балаларды 14 жастағы, 15 жастағы бәрін жұмысқа қуып шығарып, мақтаны тер дегенде біз забастовка жасағанбыз. Соның бәрін ұйымдастырған мен. Сол жас кезінде кішкентай бала кезінде сондай мінезім бар шығар. Сонда енді 23 жасымда солай болды деп ол айтуға болмайды. Яғни 14-15 жасыңыздан бастап революционерсіз. Сіз қызыл жүйемен күрестіңіз, сосын нұр жүйемен күрестіңіз, енді мына қас жүйемен күресіп жатырсыз. Мен Нұрсұлтан Назарбаевтың жүйесін нұр жүйе деймін, Қасым Жомарт Тоқаевтың жүйесін қас жүйе деймін. Мен ол кезде совет үкіметін болғанда совет үкіметімен былай күрестім деп айтуға болмайды. Өзіңіз әділдік болмағанда дегенмен әрекет болды. Иә, әділдік болмағансың, соны шығасың ғой, айтасың, мынау дұрыс емес деп. Жаңа Москвада оқығанда 22 жаста мен жаңа институтты шығарамын деп біраз жиналыс болған. Партийный собрание, комсомольское собрание, мынау жігіт дұрыс емес, мынау біздің партиямызды критикаға салады КПСС деп солай шығарған. 17 жасында да бірінші курсқа университетке келгенде сонда жаңа айтқан, ең соңғы предупреждение, олай болмаса жаңа университеттен шығарамыз деп сонда шешім шығарған 17 жасында. 22 жасында жаңа Москваның институтын шығарамыз деген. Содан кейін мынау 86-87 жылда университет жұмыс істеп жүргенде мына КГБ жаңа іс қозғаған. Сонда жағдай болды. Енді мен тек қана жаңа нұр жүйеге қарсы шығам, совет үкіметі қарсы шығам деп ойлаған жоқпын. Істері дұрыс емес деп соған қарсы шыққан. Солай болды. Ол кезде біз білген жоқпыз да, оппозиция болады деп, басқа партия болады деп оны сезіміз болған жоқ. Ол кезде тек қана бір партия болды, КПСС, Коммунистический партия Советский Союз дейді ғой. Басқа партия болады, оппозиция болу керек деп онда ол кезде білім де болған жоқ бізде. Үйімізде, төрімізде портреті тұрған кім? Ол Ленин атамыз, ол Ленин бабамыз. Сол кезде жүрдік. Енді маған түсінікті болды сіздің жастайыңыздан осы өзгеріске құлшынысыңыз керемет екен. Енді мынау кейінгі нұр жүйенің кезіндегі жағдайларға келетін болсақ, сіз бір емес бірнеше рет өзіңіз күрес көре екеніңізді көрсеттіңіз, тіпті бір емес бірнеше сұхбатта естідік. Сіз айтыпсыз, анау Бішкектегі революцияны ұйымдастырғандардың бірімен ол репетиция жасап көрдім, Қазақстанда жасауға бола ма, жоқ па деп. Осын жаңа өзендегі көтерілістің артында да мен тұрмын дедім. Қаңтарда да жоқ, Бішкекте олай болған жоқ. Думан, мен олай айтқан жоқпын. Мен Францияның түрмеден шыққанда мен жаңа осында біраз газеттер интервью алған. Енді қырғыз жақты неге бөліп шығарған ол түсініксіз, бірақ мен былай айтқам. Яғни контекстін жұлып алды. Иә, контекстін жұлып алғанда дұрыс айтқан, дұрыс жазып берген жоқ. Мен былай айтқам, қырғыздарға біраз қырғыздардың саясаткерлері болды, оларға мен көмек бердім. Қаржы жағынан, басқа жағынан көмек бердім, болды. Басқа жағын олар революция дегенде мен оған қатысым жоқ. Олар өздері жасаған. Мен оларға көмек бердім, былай шынды айтқанда. Айырмашылығы бар ғой, көмек бердім дегеннен мен революцияның алдында солармен бірге революция жасам дегенде ол дұрыс емес, ондай болған жоқ. Енді менің әріптестерім журналистер бастапқы сөзді алып кішкене үрлеп өртеп жіберген, жаным жақсы көреміз енді. Көмектестім дегеннен кейін артында тұр деген сөз ғой енді. Иә, енді Жаназенге келсек, Жаназенде не бар? Мына билік ол кезде 12-ші жылда уголовное дело ашып былай жазған. Мынаның басында ең организатор Мұхтар Әблязов. ОПГ деп қойды ғой. ОПГ-ның ішіне анау Владимир Козлов, содан кейін біраз Жаназенің жігіттері соның ішінде ОПГ-ның ішінде бар деп Елесинов па, соның фамилиясын қазір дұрыс айтып. Жігіттер соларды маған қосып жіберген.
енді өзіңіз білесіз, ол жерде мұнайшылар забастовка жасаған. Біз оларға көмек береміз. Көмек болғанда жаңа информационды көмек, спутник канал К плюс, содан кейін біраз журналистер сол жерде жұмыс жасады. Содан кейін партияға деген оның басшысы Владимир Козлов болған, солар сол жерге келіп, шығып көмек берген. Информационный, содан кейін басқа көмек берген. Енді олар Назарбаев бұлтыр ма? Е, бұлтыр айтып еді ғой, оның бәрін кінәсі Мұхтар Әблязов құртқан, бүлдірген деген сөзге оны келісуге болмайды. Біз қалай оны бүлдірдік? Өзіміз білеміз ғой, провокация жасау жүрген оны билік. Мұнайшылар тек және бейбітшілік митингі шықты, 7 ай сол жерде тұрған. Жаз кезінде, жазда 30 градус, 40 градус жылы болғанда, ыстық болғанда сол жерде жатты ғой, оларға ешкім келген жоқ, көмектескен жоқ. Содан кейін ары қарай қыс шағында сол жерде жай митингте тұрды. Сол енді 16-шы... Сонан кейін той жасап, қазан көтеріп, әбден қытықтарына тиді. Мен тек қана оларға көмек берген. Қаржыңда біраз көмек болған, қаржы дегенде жай тамақ, шай пай дегенде сонда бер жұрдық қой, сонда көмек болды. Енді мынандай сұрақ, сол 2012 жылдары мемлекеттік ақпарат құралдарында, ол кезде мен ұлттық арнада істеймін, сіздің сол жаңа өзендік белсенділермен сөйлескен бір аудио жазбаңызды мемлекеттік ақпарат құралдары пропаганда арқылы жан жақты таратты. Оның ішінде сіз көшеге шығыңдар, барлығын өртеңдер, қиратыңдар деген бір сөзіңіз бар екен. Ол ондай сөз айтқан жоқпын да, ондай видео көрген жоқпын өзім. Ондай сөз болған жоқ. Мен пайдаланылды. Анау бір келіншектерге қатысты жүргенде. Яғни оны ұлттық қауіпсіздік комитет қолдан жасай салуы әбден мүмкін ғой. Мүмкін, ондай сөзді айтқан жоқ мен. Мен ешқашан сондай әрекет жасаңдар деп айтқан жоқпын. Мен өзіңіз білесіз, мен не деп жүрмін. Бейбітшілік митингке шығу керек, жиналу керек, әкімшіліктің қасында мыңдап жиналып, содан кейін шыны керек кіріп, билік халықтың қолына алу керек деп сондай сөздерді айтып жүрмін. Бұдан кейін бүлдіріңдер, бірақ та сіздің жаңағы бейбіт шеруге шығайық, тұрайық, өзіміздің наразылығымызды білдірейік деген сөзіңізді көбінесе белсенділер болсын, халық болсын, әсіресе билік неге революция ретінде қабылдайды? Әбілязов қират деп айтты, Әбілязов құрт деп айтты, өрте деп айтты деп сол төңіректе сіздің сөзіңізді басқаша қылып айтқанды жаны жақсы көреді. Неге олай деп ойлайсыз? Енді өзіңіз қараңыз, нау билік бізге ешқандай мүмкіндік бермей жатыр. Осы сіз жай журналист, ешкімді бірден кейін қират деп қалты шақырмайсыз. Сонымен бәрібір сізді 15 тәулікке жауып тастады. Үйіңізге келіп, митингке шақырды деп. Сіз жай митингке шақырдыңыз ғой. Олы құқығыз бар. Конституция бойынша, заң бойынша біздің митингке шығуымызға ол құқығымыз бар. Енді на билік ондай оған митингке рұқсат бермей жатыр. Содан кейін газет шығарам десеңіз, осы шындық газеті келіп жауап тастайды. Экстремист деп. Енді бізге сөз бермейді, профсоюз ашуға болмайды. Митингке шығуға болмайды. Енді біз басқа енді не істейміз? Сонда халықты шақырамыз, митингке шығыңдар. Анау билік рұқсат берсе де, бермесе де оған қарамаңдар дегенде, олар айтады, нау адамдар дұрыс емес, заң бұзып жатыр дейді, заң бойынша біздің құқымыз бар, оған қарамайды, өзіңіз білесіз. Содан кейін мыналар революция жасайын деп жатыр, экстремистер бірден кейін қиратады деп солай шығады ғой. Бізге ешқандай бейбітшілік митингке шығуға ешқандай не бермей жатыр, жағдай бермей жатыр. Бермейді. Сондай біз не істейміз? Енді қаңтарға келетін болсақ, қаңтар көтерілісі
біреулер айтады Мұхтар Әбілязов ұйымдастырды дейді, енді біреулер айтады Нұрсұлтан Назарбаев пен Тоқаев таққа таласты дейді, енді біреу айтады екеуі келісіп алып халықты қорқытып үркітіп алу үшін бір рет сабап алғылар келді дейді, енді біреу Путин тұр дейді, енді біреу ақш тұр, Қытай тұр, батыс тұр, қысқасы күні кеше ғана болған осы биыл болған көтеріліс туралы ештеңе дұрыс анық қанығын білмеймін. Сіз не білесіз? Енді Думан, өзіңіз ойлап көріңізші, Алматыда аз болғанда 200 мың адам шықты, аз болғанда. Біз өзіміз көріп жүрміз жаңа видеоны. Бұлай қарағанда 300 мың шыққан шығар. Әр жерден толып бәрін санағанда аз болғанда 200 мың. 100 мыңның үстінде. Иә, 100 мың үстінде. Енді басқа қалаларды қарағанда, мысалы Тараз дейміз, Ақтауда видео көрініп тұр, 30 мың. Арасында 15 мың болған шығар, 30 мың. Енді Ақтауда 30 мың, Таразда 15-20 мың. Қызылордада 30 мың шыққан шығар, Қарағандыда 5 мың, 10 мың. Енді басқа қалалардың бәрін бірге санағанда, аз болғанда 100 мың болатын шығар, солай болады. Енді өзіңіз ойлап көріңізші, біз жаңа КНБ дейміз, науыз, ФСБ дейміз, олар үйлеріне кіріп, әй жігіттер, халық шығыңдар деп, ондай хабар болды ма? Ондай болса, біз бәріміз білетін едік, е? На, біз, маған бұлай, мынандай бір адам келді, ФСБ-нің адамы бізді шақырды, содан кейін мен басқаларға звондап, оларды шақырдым деп, сондай хабар болады ғой, е? Ондай хабар жоқ. Содан кейін КНБ жасады деген, олар КНБ, ол пагонмен бір несіне үйіне келіп, мен КНБ-нің ертең, КНБ-нің адамы ертең митинг басталады, соған шық деп, ондай хабар бар ма? Жоқ. Енді осында... Дегенмен ұлттық қауіпсіздік комитеті, төтенше жағдайлар департаменті, ішкі істер органы, күшті құрылымдар дәл сол қаңтардың 4 күндері, 3 күндері ешкім жұмысқа шықпаңдар, жұмыс орындарын тастап кетіңдер деген төңіректе бір емес бірнеше мысалдар келтірілді. Өзіңіз қарап көріңіз. Екінші январда ма? Алдымен жаңа өзенде газ үйлі деп біраз адамдар шықты. Содан кейін оларға Ақтау жағында біраз адамдар қосылды. Содан кейін 3 январ айында біз үндеумен шықтық қой, жаздық. Бәрін қосылыңдар, шығыңдар, әкімшілік қасында барыңдар. Бірақ ештен кейінде қиратпаңдар, ішіне кіріп, біз жаңа еді билікті қолымызға алуымыз керек деп, сонда біз, мен пост жазған, обращение шығарғам. Енді сол жаңа, сол даталарын қарағанда, 2-ші, 3-ші, 4-ші январда өзіңіз көріп тұрсыз. Мыналар демалып жүрді ғой. Ол кезде жаңа өзіңіз білесіз, 4-ші, 5-ші январда бәрі демалып отырады ғой. Мынау біздің билік. Олар солай болатынды ешкім білген жоқ. Содан кейін мына билік өңкей Жаназен сияқты, 86-шы сияқты өзіңіз білесіз. Олардың провокаторлары дайын болады. Дайын болғанда әр жерде болмайды ғой дайын. Алматыда дайын болды. Содан кейін жаңа Тараз жақта дайындалды, Шымкентте болды, сақалдары адам деді ғой, сонда адамдар болды. Команда берген, провокация жасау керек деп. Соның провокация жасағанда КНБ-нің адамдарына бұйрық келген, олар сендер үйлеріңге кетіндер, алдымен бәрі қиратсын, содан кейін біз армияны шақырамыз деп. Сондай ойлар болған. Енді солай болды ғой. Оларға қарсылық жасамай, нау халық бәрін сындырып, магазиндерді бәрін қирасын, ұрласын, содан кейін біз айтамыз ғой. Ол жаңа 86-шы қалай болды? Наркомандар, арақ ішіп алған адамдар шыққан деп шықты, иә? Сондай биліктің жақсы көретін тәсілі бұл. Мұның барлығы 11-ші жылда не болды? Назарбаев та айтты ғой. Анау шылаған, наркомандар жиналған, бәрін қиратқан деп солай айтты ғой. Енді осы қаңтар айында да солай болды. Солай болды. Адам көп болған соң, содан кейін олар сонда шешім шығарған. 4-ші қаңтар айында не КНБ-шіліктер үйлеріне кетсін, олар біраз
қимыратты, қимыра, не, сындырсын, бізге от жіберсін, магазиндер бәрі қиратсын. Содан кейін біз ертеңіне армияны шақырып бәрін құртамыз деп, сондай жұмыстары осылай. Енді басқалар айтып жүргенде, на КНБ жасады дейді, ФСБ деген, олар халыққа сенбейтін адамдар. Халыққа сенбейтін адамдар, халықтың күшіне сенбейтін адамдар. Біз айтып жатырмыз. Тек қана біз бірігіп, на билікті құлатамыз. Бірігіп, жиналып, мыңдап шығамыз деп, халыққа сенеміз. Енді яғни, жаңғы әңгімені, дақпырт әңгімені әтейі жіберіп отырғаны, мыңдап шығып басқарып отыр деген халық. Барлығына риза, билікті жақсы көріп, олар өз бетімен шықпайтын еді, бұларды итеріп салды. Думан, халыққа риза деп айтпай жатыр. Олар халық, біздің халық, халқымыз ол құл, қолдарына ештеңе келмейді дейді. Өзіңіз білесіз бе, қазақтар ренжіп жазады, біз малмыз, малмыз деп. Олар бізді, қазақтарды мал деп, санасын деп ойласын, я есептесін деп жүр. Енді на билік халыққа, халықтың күшіне сенбеңіздер деп жүр. Арасында біраз адамдар, блогерлер болса, саясатқа араласатын адамдарға сондай сөздер шығарсын деп, оларды соның бәрін далаға шыққан ол халық емес, КНБ-сін жасақтар дейді, ФСБ деп сондай сөздерді айта береді. Ол халық соған сенсе, ертең шықпайды. Халық сүйене керек. Соның бәрін жасаған біз. Біз содан протестке біз шықтық. КНБ-нің адамы емес, ФСБ-нің адамы емес, біз өзіміз шықтық деп, солай ойлау керек, солай болды. 300 мың, 400 мың адам шыққанда, өзіміз көрдіңіз, Алматыда 200-100 мың адамдар шыққан. КНБ болсын, басқа болсын, ешкім олар адамдарды, сонша адамдар шығарамайды. Ол халықтың өзі шыққаны, соған соны білу керек, сену керек. Сөзіңіздің рас қисыны келеді. Негізі мен аймақтарда көп аралап шықтым. Барлығының ойы сол. Әй, мыналар халық шықпайды. Халық қазір енді білесіз ғой, оппозицияға сенбейді. Оппозиция оппозицияға сенбейді. Халық халыққа сенбейді. Жоқ, тұман. Атасы күйеу баласына сенбейді. Мына билікке жақсы болып тұрған. Бір секунд. Халық түсіну керек. Оппозиция деген кім? Қазақстанның ішінде оппозиция дегенде, мысалы оппозиционный партия дейміз, оны тіркемейді. Өзіңіз көріп тұрсыз, қазір алға партиясы 8 рет документтерін да министерство юстиции тапсырып еді, 8 рет. Сонда заң бойынша 700 адам керек партия тіркелуге. Иә? Олар 2500 адамдарды қолдарын, қағаздарға қолын қойған видеосын бәрін қолдарында ғой. 8 рет апарды. Соны тіркемей жатыр. Енді оппозиция Қазақстан ішінде оппозиция деген ұйым жоқ. Мына билік болған үшін болмайды ондай ұйым. Оппозиция дегенде осы оппозиционный политик дейміз. Ол мына билікті құлатамыз, билікті қолымызға аламыз деген бірге халықты жинап, мыңдап халықты бір жеге жинағанда сол оппозиция санауы болады. Сіз оппозиция дегенде өзіңіз бір-екі ат айтыңызшы, ол оппозиция емес. Сол жағын сонда түсінсек, содан кейін біз айтуымыз мүмкін. Оппозиция бірікпей жатыр, оппозиция жұмыс бермей жатыр дегенде өзіңіз білесіз ғой, Қазақстанда оппозиция жоқ. Өкінішке орай. Иә. Енді оны мәселе халықтың күшіне қарау керек. Халық шықпаса, халық жаңа оппозиция деп ол күн емес қой, ай емес қой. Оппозиция деген өзі халық көзі. Халық шықпаса оппозиция болмайды. Бірақ келісесіз бе, ол халықтың алдында жол көрсететін көшбасшы керек қой бәрібір. Енді артында көмек болмаса, артында халық тұрмаса, бір екі адам шығады да Алтынбек Сәрсенбаев сияқты, жаңа Заманбек сияқты оларды өлтіріп қояды. Содан кейін халық отырады, ой, бізде оппозиция жоқ деп. Оппозиция қалай болады? Артында көмек күш болмаса, қар жағын көмектеспесе, содан кейін митингке шықпаса, қандай оппозиция болады? 5-6 адам шығады, оның алдында жара көш басыс болсын. Мысалы, бір-екі адам долатаға дейді білеміз ғой. Оған ешкім былай бұңдап артында тұрған жоқ. Оны өлтіріп тастады.
түрмеге алыпты да, түрмеге де өтір тұстады. Халық не деді? Дыбысын шығарған жоқ. Солай ма? Енді оппозиция қалай болады? Екі халық жыбатып та қойдық. Иә. Солай болып жатыр. Оппозиция жоқ дегенде ол халық тыныш отыр. Дегенге... Сол мәселе сода. Енді халық шығатын еді, егер де бір ден дұрыс бізде ұйымдастырушы болса, немесе мынау Нұрсұлтан Назарбаев пен Қасым Жомарт Тоқаевтың тым бәрімізді адам құрлы санамайтын түсіндіре білсе осы жерде жүріп. Мысалға, мен 30 жыл Нұрсұлтан Назарбаевтың аузынан бір жылы сөз естігем жоқпын. Халық үнемі топас дейді, жалқау дейді. Екі сиыр асырады, сүтін сат күніңді көр дейді. Артық бала таппа дейді. Тағы сосияқылды дүниелерді айта береді, айта береді. Балаңды асырай алмайтын болсаң не істейсің? Кредит немене қаласың деп ұрсады. Тоқаев та тура сөйледі. Енді Тоқаев міне мен диванда отырғанымда сол диван сарапшы деп барлығымызға тиісті. Міне осыны түгел түсіндіретін адамы азамат керек қой бізге. Мен енді Әкежан Қажыгелдинге үнсіз қалды, Тоқаевты қолдап кетті. Әкежан Қажыгелдин туралы сөйлесіп көрейік. Иә, Думан қараңызшы. Біз екеуміз осындай жан тікелей эфирде сөйлесіп отырмыз. Сіз айтып жатсыз, көш басшы керек. Енді көш басшы болғанда миллиондап бір жерге адамды жинаймайды көп бәрі, бұлай шынына қарағанда. Көш басшы осындай жан қазіргі телекоммуникация бар. Осындай видеоға шығып, оны түсіндіріп, содан кейін митингке шық дегенде халықты шақырғанда осындай агитация жасап, халық соны түсінсе шығады. Шығу мүмкін. Біз жұмыс жасауымыз керек. Көш басшы болғанда енді қалай? Мысалы біз Алматы, Қазақстанда 20 қала дейміз, 21, 22 қала. Сонда әр қалада қанша көш басшы керек? Сол жерде халық шығам дегенге қанша керек? Бір адам болса да жететін еді. Бір адам оны еді 20 жерде боламайды ғой, 20 қалада боламайды ғой. Мысалы, енді қараңызшы, айырмашылығы қандай? Айтыңызшы, мен осында отырмын жаңа видеода. Алматыда отырсам да бәрібір айырмашылығы қандай? Қандай? Айырмашылығы жоқ. Айырмашылығын айтайын мен сізге. Иә. Менімше сіз иә, жоқ, оныңызды қолдаймын. Оныңыз рас. Мұны осы біздің қазақ қоғамының жаңағы билікке деген көзқарасыңызды кішкене сауатымызды аштыңыз. Әлеуметтік желіді пайдалануды үйреттіңіз. Мына билік түсінде халықтың арасында наразылар көп екенін түсінде, о жағынан енді сөз жоқ. Бірақ кешегі Тоқаев айтқан диван сарапшылар сіздің армия емеспіз бе? Сіз жаңағындай әлеуметтік желіде ақпарат құралдарын пайдаланайық, өстіп айтайық, бәрімізді диванға отырғызып қойған жоқ. Нұман қараңыз, біз осы интернетте мен күнде шығып жатырмын, тікелей эфирге, арасында пост жазып отырмын. Содан кейін біз штаб ұйымдастырдық. Штаб, ДВК-ның штабы. Жарайды, ДВК болмасын, басқа біраз жігіттері отыр, штаб дейміз. Содан кейін біз сіз айтып жатырсыз, көз басшы жоқ деп, не істейміз, қайда баратымыз. Ол да дұрыс емес. Біз айтып жатырмыз. Мысалы, осы 20-ші қарашада халықты біз неге шақырдық? Екі айдай жұмыс жасадық. Тікелей эфирге шығып, біздің программамызды жазып, қалай болатын. Алдымен мына билікті құлатқанда, алдымен уақытша өкімет болады. Мен өзім жаңа айтқан, мен уақытша өкіметтің жаңа премьер-министр болғанда, исполняющий обязанности, көп болғанда 6 ай боламын. Қасымда біраз жігіттер бар деп шықтым ғой. Барлық мені газетті көрсеттім. Тағы біраз адамдар Қазақстанда бар. Аттарын қазір айтамайын деп тікелей эфирге шыққам. Біз не дедік? Біз айттық, мына билікті құлату керек. 21 қаланың қай жеріне жиналуға орнын бәрін жазып бердік. Солай болды ғой. Содан кейін 6 айдан кейін не болады деп тағы біраз программа жаздық. 6 айдан кейін әділдік сайлау болады. Парламенттік сайлау. Мына билік құлатып, біздің жаңа президент деген болмайды деп шықтық. Тек қана бір палаты парламент болады деп. Оның бәрін түсіндірдік. Мен 5 жыл болды ғой, соның бәрін түсіндіріп жүрмін. Енді өзіңіз білесіз, қаңтар айында халық қалай шықты? Шалкет, содан кейін екінші талаптары
парламентский республика деп шықты. Енді осы 5-6 жылдың арасында соны бәрін кім айтып жүр? Парламентский республика деген не ол? Шал кет деп шығып жатырмыз. Оның орнына не болады? Қандай өкімет болады, билік болады деп соны бәрін түсіндіріп жатырмыз. Осы 5-6 жылдың арасында. Оған тауым жоқ. Енді қараңыз. Енді 20-ші қарашада біз халықты шақырдық. Халық өзгеріс керек болғанда, керек болса, бізге қандай өзгеріс болу керек, соған сеніп қолдаса, 20-ші қарашада неге шыққан жоқ? Неге шыққан жоқ? Енді уақытша үкімет болады дедік. Программамыз бәрін шығардық. Кредиттерінде жаңа списание болады деп жаздық. Қаражат қайда бар екенін көрсеттік. Да, жаңа біздің өзіңіз білесіз, национальный резервте 90 миллиард доллар бар. Соны бәрін түсіндірдік. Енді халық өзгеріс болса, керек болса, неге шыққан жоқ? Сол жағын ойлау керек. Халық қазір әлі ұйықтап жатыр. Біздің агитация жеткен жоқ деп оны айтуға болмайды. Мен жаңа агитацияңыз жетті, барлығы жетті. Сіз ойламайсыз ба? Сіз жаңағы өзіңіз YouTube-та, Instagram-да тағы басқа желілерде отырып, халықтың түгелін диванға отырғыздыңыз. Халықтың көзін аштыңыз, бірақ диваннан көтер алмай қойдық. Енді диваннан көтер алмайды деп оны айтуға болмайды. Қараңыз, оның алдында біраз митингтер болды. Мысалы, 19-шы жылда президенттік сайлау болғанда өзіңіз көрдіңіз, 6000 адамдарды жаңа түрмеге 1-2 аптаға жауып тастады. 6000. Тек қана олар ұстап алған адамдарды. Өзіңіз қазір видеоны қарасаңыз, көресіз. Астанада шықты, Алматыда шықты, біраз қалада шықты ғой, оның алдында тыныш жүрген халық. Оның кімнің жұмысы? Ол жұмысты біз жасадық. Содан кейін, жарайды, мына биылғы қаңтар айында 300-400 мың адам қалай шықты? Парламентский республика деп. Ол біздің жұмысымыз. Енді біраз адамдар айтады ғой, ол халық өзі шықты. Енді арасында неге өзі халық шыққан жоқ? Мысалы, 16-шы, 15-ші жылда, 14-ші жылда неге халық шыққан жоқ? Неге оның арасында бізге парламентский республика керек деп неге халық шыққан жоқ? Оны ойлау керек. Біраз жұмыс жасау керек. Біздің жаңа үгіт насихат жасап жүргеніміз халыққа енді енді жаңа не тиіс вот бы түсінді халық, я соны бәрін түсініп қаңтар айында халық шықты. Біраз уақыттан бәрі бір қазір жазып жатыр, мына комментарий көріп жатырмын. Біз қорқып жүрміз дейді. Біз қорқып жүрміз дейді. Бәрі шығады. Біз дайындап жатырмыз қазір халықты. Айтып жатырмыз ғой. Бірігу керек. Бірігу дегенде бізге өзіңіз айтып жатсыз, көшбасшы деген. Бір көшбасшы жаңа демократик республикада болмайды. Бізде ондай адамдар көп болу керек. Мыңдап. Сол үшін мен айтып жатырмын ғой. Яшық құру керек. Сенімді адамдар бірігіп, 5 адам, 3 адам, 10 адам болып бізге штабқа шығып, бізбен бірге жұмыс жасау керек. Содан кейін бір күнде шық дегенде бәріміз бірігіп шыққанда өзіңіз көресіз. Арамызда көшбасшы дейсіз ғой. Оларда әр қалада аз болғанда 1000 болады. 1000. Алматыда 5000, Астанада 5000-ға сондай көшбасшы болу керек. Біреу емес. Әр қалада сондай адамдар болу керек. Енді соны неге қолға алмасқа? Сіздің қолыңыздан келеді ғой. Мысалға оппозиция бір-бірін аяқтан тартып, тіспен тамақтан жармасып, бір-бірімен қырылысқанда жандарыңыз жақсы көретісіздер бар ғой. Иә, оны Назарбаевты ұмытып кетесіздер, Тоқаевты ұмытып кетесіздер, бір-бірлеріңізді. Мысалға өзіңіз қолға алып, айтқан сөзіңіз дұрыс емес. Алдымен түсіну керек, оппозиция деген не ол, сол жағын түсіну керек. Оппозиция деген соны айтып көріңізші, содан кейін ол жағын комментарий беремін. Мен оппозиция дегенде мен міндетті түрде жаңағы партия немесе саясаткерлерді айтып жүрген жоқпын. Оппозиция деп жаңағы мына жүйені жақтырмайтын көзқарасы басқалау. Бір-екі атын айтыңызшы. Өзінің позициясы бар азаматтар деп есептеймін. Ондайлар бізде елде көп. Міне, сіз ұйымдастырсаңыз мысалға. Думан, көп деп ол сөз емес. Бір атын айтыңызшы. Қазақстанда саясаткерлерді айтасыз ба? Иә, сол бір-екі атын айтыңызшы, содан кейін сөз жаң. Мен өз басым негізі бұрын бәріне сенгем, осы уақытта біріне сенбейтін болдым.
Айталық Әкежан Қажыгелдин, Болат Әбіліп, Жанболат Мамай, Жасарал Қуанышәлин. Тұра тұрыңыз. Енді Әкежан туралы айтайық. Өзіңіз жаңа интервью одан алдыңыз. Мен 10 минуттай оны тыңдап, содан кейін өшіп тастадым. Ұзам келіп, шынды айтқанда. Сіз дұрыс сұрақ қойдыңыз. Наны халықты атқан кім? Ол айтып жатыр ғой, Әкежан. Тоқаевқа сену керек, оған уақыт беру керек. Ол тек қана қаңтар айынан кейін қолына билікті алып алды, оның артында Назарбаев тұрған деп сондай сөздерді айтып жатыр. Ол жалған сөз, өзіңіз білесіз. Сіз дұрыс сұрақты қойдыңыз. На халықты кім атқан, бұйрық берген? Тоқаев. Содан кейін июнь айында референдум жасады. Осы қаңтар айында ол не деді? Ешқандай конституция өзгеріс болмайды, біз халықты тыңдаймыз деп сондай сөздер айтты ғой, видеода бар ғой. Содан кейін референдум болды. Біз халықпен енді халықтың дауысын тыңдаймыз деп референдум жасады. Сентябрь айында не болды? Жоқ, ол не сайлау басталды. Президенттік. Әкежан не деп жатыр? Енді қолдау керек деп жатыр. Иә, қолдау керек деп жатыр. Ондай адамға сені көрі, қандай ол, қандай оппозиция? Біздің жаңа қазақтар саясат жағында білімі аз болып тұрды. Аз болғанына Назарбаев жасаған. Ешкімге жолын берген жоқ, иә? Солай болды. Енді біздің қазақтар оны дұрыстап түсінбей жатыр. Әкежан Қажыгелдин мынау билікке біраз жыл көмек беріп жатыр. Олармен бірге жұмыс жасап жатыр. Енді оның беті ашылды. Сіз жаңа интервью алдыңыз ғой, қазақ тілінде тыңдасаңыз. Ол ашық айтып жатыр. Мынау Тоқаевқа сену керек деп. Орыс тілінде тыңдады. Орыс тілінде былай бұрылып жүреді. Иә, оған сену керек, бірақ сондай басқа сөздер айтып қояды, түсінбейсің. Не оған сену керек, Тоқаевқа не сенуге керек. Солай болып жатыр. Қазақ тілінде ол ашық айтты. Мына Тоқаевқа көмектесу керек, сену керек, оған уақыт беру керек. Мынау халықты атқан басқа проблема болғанда тек қана Тоқаев жасаған жоқ қой деп солай айтты ғой. Көрдіңіз бе? Иә, айтты. Енді сол енді қалай оппозиция дейсіз оны? Сондай адаммен қалай біз біргеміз? Маған былай бір айтып жатыр. Айталап айтам, кезінде оппозициямын деген кезінде қатты үміт артқам дедім. Қазір сенбейсің. Иә, енді халық ожағын білмей жатыр ғой. Оған бұрындағыдай сеніп жатыр. Көрдіңіз бе? Иә. Енді мен комментарийді оқыдым. Төмен жағын жазды сіздің жаңа видеоңды. Халық қолдап жатыр ғой. Ой, Әкежан Қажыгелдин дұрыс, Қазақстанға шақыру деп. Олай қалай комментарий жазды? Оны түсінбей жатыр қазақтар. Түсінбей жатыр. Ол жерде ол кісі бір ауыз сөзімен өтіп кетті. Ресейге қарсы соғысуымыз керек, барлығы калаштар таратам деген. Соған алдап қалды. Оны да естідім. Енді өзіңіз ойлап көріңізші. Ол Лондонда тұрады, иә? Семейге келем дейді, қару жарақ берем дейді. Қай жерден қару жарақ береді? Былай ойлап көру керек, қай жерден? Бір жаңа не Семей жақта военный жаққа барып складтарын сындырып қару жарақ береді ме? Ол не, Бэтмен бе? Иә, күлкілі, айтқан сөзіне күлкілі. Сонан біздің қазақтар оған ой, соны қолдап жатыр. Дұрыс, аға, дұрыс айттыңыз деп. Түсінбей жатыр. Ол халықты алдап жүр. Мұхтар аға, келісесіз бе? Ол кісі қалай айтса да халыққа бір ұшқын жетпей тұр. Кім болса да біреу келіп бізге мына жақта мына билікпен алыс үшін алдымызға тұрса, қару берсе де, қолымызға шоқпар берсе де, тас берсе де біреу алдымызда тұрса екен деп тұр. Әкежан ағаның сөзін соның кейін халық жылға алдап деп ойлайды. Аллах ана жағында Аллах бәрін біраз уақыт өткенде бәрібір сұрайды, не істедің деп жауапқа тартады деп жатыр ғой біздің қазақтар. Содан кейін мысалы біреу қолына қару жарақ беру керек. Енді өздері ол инвалид емес қой, ол қолдарында бірдеңке істейтін адамдар ғой. Енді дегенмен үміт қой, бір үміт сыйлағандай болды. Енді ол үміт емес, қазір сіз айтып жатырсыз, неге өзгеріс болмай жатыр? Мен айтып жатырмын ғой, халық осы 20-ші қарашада шығып, бәріміз бірігіп шыққанда билікті құлататын едік. Полиция да бізге қосылатын еді. Полиция өзіңіз білесіз, халық көп болғанда
халықтың ішіне кіріп кетеді. Қаңтарда солай болды ғой. Алматыда, Ақтауда, Атырау қаласында солай болды ғой. Полиция өздері айтып жатыр. Халық көп болғанда біз қосыламыз. Енді сол жаңа сіздің интервью айтқанда халық не дейді? Ол Акижан бізге қару жарақ береді дейді. Ойламайды. Ол қайдан алды қарапты? Енді басқа енді оппозицияның адамы айтып көріңізші, енді екінші сол жағын. Акижан түсінікті. Тағы екінші адам. Маған айтып жатыр Думан. Мұхтар басқа оппозициямен қосылмай жатыр. Енді мен сізді түсіндім. Сіз қазір енді мен тағы да бір екі адамның есімін атасам, олар оппозиция емес, олар өздері жүр деп айтқыңыз келіп тұр ғой. Мен ондай сөзді қаламаймын, шынын айтсам. Оғанда мен мынаны сұрағым келеді сізден. Сіз жаңа қызықсыз. Акижанға келгенде оны өзіңіз түсініп жатырсыз. Интервью алып, оны түсіндіңіз. Енді қаламай жатырмыз деймін. Оның арасында интервью алмағанда сіз не дейсіз? Мен бәрін түсіндім. Болат Әбіліпті де түсіндім. Енді Болат Әбіліпті бәрін түсініп жатырсыз. Жоқ, Жасаралы басқа адам. Болат Әбіліпті мысалы айтамыз. Болат Әбілов не деді? Осы 1-2 сентябрьде ол не деді? Тайжан бәрі жиналып. Біз халықты шығарамыз. Митингке бәрін шақырамыз деп еді ғой. Енді қалай болды? Коалиция құрдық, біз құрдық, билік өзгермесе көшеге шығамыз деді. Көшеге шығамыз, біздің талабымызды олай орындасын деп солай айтып еді ғой, бәрі жиналып пресс-конференция. Бос сөз болды. Иә, бос сөз болды. Енді не дейсіз? Оппозиция дейсіз ба? Солармен бірігіп жұмыс жаса дейсіз маған? Жоқ. Мен сізге қайталап айтам, кезінде оппозиция бар деп ол кісілерге қатты сенгем, бірақ кейіннен күмәнді болып қалдым, бірақ дегенмен менде әлі үміт оты өшкен жоқ. Мен есептеймін, мына халықтың алдында бір мықты саясаткер керек. Сізге енді шетелден келіңіздер деп айта алмаймын. Мына Тоқаевтың өзіне шетелден келтіре алмай жатыр ғой сіз. Келсе түрмеге жабады, оны түсініп тұрмын. Қазақстанның ішінде ондай адам шықпайды. Осы ашық жұмыс істейтінден қазір кім болып жатыр? Тек қана Жасырау Қуанышалин. Ол оппозиция партияны құрып жатырым деп сонда үндемежімен шықты, иә? Солай болып жатыр. Тек қана ол айтты ғой, басқа Болат Әбілов айтқан жоқ. Мен оппозиция оппозиционный партия құрам деп оны айтқан жоқ. Халықты жинаған біз көрген жоқпыз. Енді қазір басқа партиялар бар, жаңа республика дейді, содан кейін байтақ партия, ешкім білмейтін, иә? Оны кім билік тіркейміз деп, байтақ партияны тіркеді, енді республиканы тіркейміз деп, сонда жұмыс жасап жатыр, көріп жатырмыз. Тіркеді деп оқыдым бүгін. Иә, оны ешкім жұмысын көрмейді да, документтен тапсырған ешкім көрген жоқ. Оны отказ берген жоқ, мына билік. Қандай қайда ол оппозиция? Кімді Жасаралы Қуанышалы айтқанда, ол халықты жинап жатыр. Оргкомитет жинап, инициативный группа Астанаға 8 рет барды. Одан басқа тағы кім бар адам бар? Ол Қазақстанда жүрген. Оны мен оппозиция деп санаймын. Жасаралы Қуанышалынды жақсы оппозиция деп санайсыз. Жанболат Мамай бір емес бірнеше рет шықты, таяқ жеді. Митингіге халықпен бірге шығып жүр, ел ішінде жүр. Ол таяқ жеген жоқ. Шынды айтқанда, ол 19-шы, жоқ. Қай жылда шығып еді, октябрь айында ма? Мен партия құрам дегенде. Ол кезде мына билік Назарбаевтың қолында болған. Біз білеміз, таза ауыз қазір тығылып жүр ғой, мына Тоқаевтың арасында. Біз қазір де ол бәрібір Тоқаевпен бірге ғой. Бірақ Мамай мына партия құрам дегенде оның арасында кім кірді? Дуванов, содан кейін тағы біраз адамдар, иә? Ол кезде өзіңіз білесіз, басқа ұйымдар болып еді ғой, тіркелінбеген. Көше, например, көше партиясы деген аты болып еді ғой, біраз жігіттер. Кім? Дулат Ағадил. Олармен не болды? Ол митингке, олар митингке де шақырған жоқ. Кім? Жылдығына барып еді ғой, Дулат Ағадил. 800 адам жиналған. 200 адамдарды жауап тастады. Сол кезде. Асқа барғандардың кейбіріне экстремист бабын іліп жіберді. Иә, 5 жылға жауап тастады. Сол кезде Мамай мен партия ашам деп шығып еді. Не болды? Ол митингке шақырып жатыр. Оны бір ретте түрмеге жапқан жоқ.
Бір рет болған үш күнге болғанда, содан кейін екі күннен кейін жіберіп. Жаңа өзімде қудаланды. Жоқ, тұра тұрыңыз. Алматыда бір емес бірнеше рет отырып шықты. Жоқ, тұра тұрыңыз. Соңғы рет сиыл. Оны отырғызған жоқ, отырғызған жоқ. Сол 20-шы жылда шыққанда оны отырғызған жоқ. Арасында көше партиясын жабып, мынау ДВК-ны қудалап, экстремист деп біраз адамдар мен митингке шығам деген сөзге жауап тастаған. Енді мамай не істеді? Митингке шығам деп видео шығарды. Оған ешкім тискен жоқ, түрмеге отырған жоқ, штраф салған жоқ. Оның бәрін интернетте бар ғой. Басқа адамдар болғанда оларды штрафты салды, түрмеге де отырғызды. Мысалы мен түсіндіргенде, өзіңіз білесіз, 19 жылда қалай болған? Кім? Қосанов. Қосанов, мен де президенттік сайлауына кандидат болып барамын дегенде мен не дедім? Олай мен айттым. Ол Назарбаевтың қуыршағы. Иә. Оның артына қарағанда ол шында оппозиция болған. Бәрібір мен шықтым ғой айттым. Иә, кезінде оның алдында 18 жылда, 17 жылда, 10 жылда, 15 жылда арасында оппозиция болды. Шын оппозиция болған. Бірақ оған қарамай мен айттым. Не дедім? Ол биліктің қуыршағы деп шықтым. Халық маған сенбей, ол біздің қазақтар. Сен жаңа конкуренция қарамайсың, ұнамайды, насаған бәрі ұнамайды деп шықты ғой. Бір айдан кейін бәрі түсінді. Қалай болды? Мен қалай механизм білем? Механизм ол өзіңіз білесіз. На кандидат болам деген адамдар президенттің сайлауына. Ол бәрі Назарбаевтың қуыршағы. Не дегенсің, ол өзіңіз білесіз, ешкімді жібермейді. Ешкімді сайлауға жібермейді. Енді Қосанов мені жіберді дегенде, ол түсінікті болды. Мына биліктің адамы деген. Енді Мамайға келгенде, сондай жаңа, сол жол сондай. Енді басқаларды жауып жатыр. Аузын ашса, анау Астанадағы бір жігіт жалауды көтеріп, мен митингке барам деген айтқан сөзіне жауап тастаған. Мама не істеді? Митингке шақырып жатыр. Өзі келіп жатыр оны. Амон былай жауап тастап, ол телевидение бәрі қасына қойып, ол айтып жатыр бәрін. Мен оппозиция. Кетлинг қалған кезде айтасыз ғой. Иә. Сол қанша рет болды? Енді басқаларды неге осы басқа жігіттерді неге кетлинг алған жоқ? Енді Мұхтар қабылды. Мен бұл жерде Жанболат Мамайды жақтағым келіп тұрған жоқ. Бірақ дегенмен ол бірдеңе істеп жүр ғой, әйтеу ел ішінде. Ел үшін анау кім бар ғой, партиясы Ертісбаев, ол да істеп жатыр, ол да айтып жатыр. Біз оппозиция деп, кім Ақ жол партиясы бар, анау жылайтын Перуашев, ол да айтып жатыр. Перуашев айтасыз ба? Иә, ол да ел үшін істеп жатыр дейді. Перуашев немесе жаңағы байтақ сайтақ аманат дегендердің түгел Нұр Отанның қолжаулығы, майлығы, не білмеймін, не деп айтсақ, солай деп айтсақ жарасады оларға. Оларды партия ретінде ескеруге келмейді. Мен осындай тікелей эфирге шығып бәрін түсіндіріп жатырмын. Біздің қазақ еліміз сауатты адамдар болсын деп. Енді қазір түсіндіріп жатырмын. Қосанов неге биліктің қуыршағы деп қалай болғанын түсіндіріп жатырмын. Логиканы түсіндіріп жатырмын. Мамайды сонда түсіндіріп жатырмын. Сіз айтып жатырсыз. Сіз Ақижан Қажыгелдінге сендіңіз. Иә, оның арасында ол оппозиция жүрген, ол сондай болған уақыты болған. Қазір неге билікке жұмыс істеп жатыр, мен түсіндіріп жатырмын. Енді Мамай болғанда, Мамай кімнің, КНБ-нің агенті, мен Мамайды жақсы танимын. Мамай менімен бірге жұмыс жасаған. Мен жай сөз айтпай жатырмын. Мен Жасарал Қуаныштар айтпай жатырмын ғой. Мына агент деп. Ол оппозицияда жұмыс істеп жатыр. Ол оппозициялық саясат кедіріп түсіндіріп жатыр. Оның биографиясын қарасаңыздар, соған бәріні тік айтқан сөздің бәрі келіп жатыр. Мамай билікке жұмыс істеп жатыр. Оны көп рет түсіндірген. Енді басқа адамдар жай айтыңыз. Қазақстанда жүргенде. Жақсы, жарайды. Мен түсіндім сізді, Мұхтар Қабылұлы. Сіз Жасарал Қуанышәлин, Серікжан Біләшұлы, мықты сіздер ғана оппозициясыз, басқасын түгелі Мәсімовтің, Назарбаевтың, Тоқаевтың адамы болсын дедік.
жақсы солай ақ болсын. Жоқ, жоқ. Енді олай қатты сөзіңіз дұрыс емес. Оны мысалға Ержан әр қайсыны қарап, сіз кезінде оны мықты жігіт деп жүрдіңіз, қазір енді кімді? Нашар жігіт деп жүрсіз. Ол қалай? Кімді? Ержан Тұрғынбай. Мен оны мықты жігіт деп мен сөзімді тауа алмайсыз. Бір рет айтқан жоқпын. Кезінде бірге болдыңыздар ғой енді. Ержан Тұрғынбай, Сергей Біләшұлы, Жасырау Қаншаев. Сіз бәрін бір не, қосып жібердіңіз. Мен Ержан Тұрғынбайды ол дұрыс саясаткер деп айтқан жоқпын. Ол бір рет Парижге семьясымен келген. Маған звондап кездесейік деген. Сонда бір рет тек қана бір рет кездескенмін. Оның арасында өзі ана тікелей эфирге шығып, репортаж беріп жатыр. Оған мен қарсылықта жасаған жоқпын. Ештеңке айтқан жоқпын. Жарайды, айтса айта берсін. Мына критикаға, үкіметті критика деп жатыр. Жарайды, айта берсін деп соған біраз артынан қарап жүрдім. Бірақ осы қаңтар айында не болды? Қаңтар айында кейін. Ол айтып жатыр. Соны бәрін жасаған Путин. Көрдіңіз бе? Біздің билік не дейді? Біздің билік былай айтып жатыр. Бұл қазақ елі емес. Бұл жаңа басқа адамдар, КНБшниктер, 100-200 адамдарды шығарған, ол бәрі өтірік. Енді мына Тұрғынбай не деп жатыр? Мына біздің халықты шығарған Ресейдің ФСБшнік адамдар деп жатыр. Біздің халыққа сенбейтін адамдар. Сол политиканы ары қарай итеріп жатқан, мына биліктің политиканы итеріп жатқан сол Тұрғынбай болғанда мен оған сенбейтін болдым. Оның арасында біз мен Сергжан Белаш, барлық Менді Газиев, Жасарал Қонша, Ержан Тұрғынбай жиналып, енді біз бір программаны жазып, біргеміз деп ойлап жүргеміз. Алдымен программаны жазады, біргеміз дегенде бір жолымыз па? Бірге емес деп соны ойластыру керек, да? Дұрыс па? Бәріміздің елегеніміз бір терінің пұшпағы деп бір енді осы. Иә. Сол кезде біз программаны жазып отырғанда арамызда түсінік болды. Мен түсіндім. Нау Тұрғынбаймен бірге жүре алмаймыз. Ең бірінші проблема ол айтып жатыр. Нау митингке шыққан, жасаған, бәрін ұйымдастырған ФСБшниктер деп жатыр. Содан кейін арасында мен көрдім ғой, ол тікелей эфирге шығып айтады. Мен мына Белашпен, Мұхтармен біргеміз деп жүргенде сондай жолымыз болмай қалды. Қазақтар қиындық болғанда біздің тарихымызға қарасамыз да, олар қазақтар жиналып бірге деп айтты ғой. Мынау кім? Мұхтар Әблязов ол қазақ па, қазақ емес деп шықты. Жасырау Қуанышарын ол түсініп жатыр ма, ол қазақ емес деп шықты. Енді кімге Сергжан Белашқа тиісті? Оның арасында содан кейін мен видеосын көрдім ғой, ол айтып жатыр. Мына Мұхтар Әблязов ФСБ-ның агенті ма, агент емес деп. Мен оны білмеймін. Прям дәлел айта алмаймын деді ғой ол. Бірақ сондай сұрақ қойму мен қақым бар деп солай айтты ғой. Айтты. Иә, оны естідік. Оны неге жасады? Ол биліктің жұмысы. Билік не істеп жатыр? Ана Мұхтар Әблязов Назарбаевтың бірге сонда ойын ойнап жатыр деп. Оның алдында сіз айттыңыз ғой, мына эфир басталғанда. Қайда ойын? Мені бизнесті алып тастады, ұрлап алды. Түрмеде 5 жылдай отырдым. Сонда кейін мені әйел мен кішкентай қызымды ұрлап алды. Сондай сондай ойын айтатын адамдар ойнап қойсын. Ойнап көрсін. Көрейік қалай болатын. Енді біз жаңағы өзіміз қазақ бір түрлі қызықтау халықпыз ғой. Егер де баланың жақсы қылығын көріп жататын болсақ, мен балам біздің атамыздың баласы деп сүйтіп айтамыз. Егер бір қылығы ұнамай қалса, ой, нағашыларын тартып кеткен дейміз. Сүйтіп жақтырмаған саясаткерлеріміздің түгелін қазақ емес дейміз. Тіпті Назарбаев пен Тоқаевтың өзінде кейінгі күндер қалмақ пен жоңғар деп жазып жүр ғой. Енді сіз жаңа екінші жағынан бізді бәрімізге бір жерге қостыңыз, мен сізге түсіндірдім Тұрғынбай қалай болғанын. Сергжан Белашты айтсақ, біз оны шақырдық та, оның арасында өзіңіз көрген шығарсыз, барлық Менді Газиевпен бірге тікелей эфирге шығып, біз Сергжан Белашқа үндеу жасағанбыз.
мүмкіндігім болса, бізге қосылып, бізбен бірге жұмыс істесе деп шақырғанбыз. Оның арасында Белаш бізге жауап берді, жауап былай болды. Мен біреудің қолтығының астында жүрмеймін. Бірінші, екінші, мен қазір партия құрып жатырым, халықтың сондай рұқсат сұрауым керек деп айтып жүрген. Қысқаша айтқанда, біздің есігіміз ашық. Бізге қосылам десеңіз, десе, бізбен бірге жұмыс жасаймын десе, оны қарсы аламыз, бірге жұмыс жасаймыз. Біздің арамызда мынау бастық, біреудің қолтығы бар, соның қолтығына тығыламыз деп ондай сөз айтуға болмайды. Біз бәріміз теңбіз. Бәріміз бірге жұмыс жасап жүрміз. Біздің ойымыз на билікті құлатып, демократиялық республика құрамыз деп сол ойын бойынша жұмыс жасап жүрміз. Жақсы, енді Мұхтар аға, мен жаңағы сұрайын деп отырғаным мынау. Жақсы, Ержан Тұрғынбай басында қосылмақ болды, артынан былай болды. Серік Жамбіләшті туралы да айттыңыз, Жәкең туралы да айттыңыз, Қуаныш Әлін туралы. Енді менде мынандай бір сұрақ туындайды. Сізге қатысты осы менің арнама бір емес бірнеше адам сұхбат берді. Арасында сіз туралы айтып қалады. Жаңа кезінде Қазақстанды тонады, банкті бұтан айтып отырмыз. Оның кейін Ресей, Украина, Грузия барлығын айтады. Олардың барлығы, жаңа сұхбат берген азаматтардың түгелі, кезінде сіздің қасыңызда бірге жүрген серіктеріңіздің бірі. Неге сіздің қасыңызда серіктеріңіздің бәрі сізді мақтайды? Сосын кетіп қалғаннан кейін барлығы неге даттайды? Думан, сол кіммен менімен бірге жұмыс жасаған айтыңызшы, солай айтқанын. Маған оны естіген жоқпын. Сол біреуін айтыңызшы, біреуін. Қазір мен сізге айтайын. Ботамет есімі. Жанна Бота ма? Осы Жанна Бота. Иә, Жанна Бота. Жоқ, Жанна Бота ол банкке ешқандай қатысы жоқ. Сіз оның алдында айттыңыз ғой, сізбен бірге жұмыс істеген, банк туралы айттыңыз. Жанна Бота бізбен бірге жұмыс істегенде ол. Енді мен бір емес бірнеше адамды айта аламын. Жанна Бота. Ол Жанна Бота 18 жылда бізге қосылды. 18 жылда ол банк болғанда ол 2009 жылда. Енді сіздің айтқан сөзіңізге мен қайтарып жатырмын. Сіз айттыңыз ғой, сізбен бірге осы банк туралы айтып жатыр, соны ұрладың деп айтып жатыр. Жанна Бота ол туралы ештеңе айта алмайды, ол 18 жылда келді. Мен ол кезде 2008 жылда, 2009 жылда бірге жұмыс істеген жоқ. Банкте де. Басқа адамдар айтыңызшы, ол жоқ ондай адамдар. Жақсы, ол кісі Мәсімов туралы айтты. Кім айтты Мәсімов? Жанна Бота айтты, Мұхтар Әбіләзіп пен Мәсімов, Кәрім Мәсімов екеуі жақсы дос. Мұхтар Әбіләзіп митинг ұйымдастырған болады. Кәрім Мәсімов ұлттық қауіпсіздік комитетінің бюджетіне жаңағы қазынадан миллиардтарды бөліп алады, сосын екеуі ақшаны қақ бөліп алады. Иә, сонда мен Қазақстаннан кетіп, анау Кәрім Мәсімов, мен біраз репортажым бар қой, ол кім екенін айтып, ол ұры, Назарбаевтың көмекшісі, солай айтып жүргенің арасында маған сол үшін ма кім Кәрім Мәсімов 1 миллиард доллар береді ме? Енді 1 миллиард доллар берсе, менің сұрағым ол туралы емес, Мәсімов туралы емес, Жанна Бота туралы емес, менің сұрағым кезінде сіздің қасыңыздағы жүрген жігіттердің, қыздардың барлығы сізді мақтайды да, сіздің қасыңыздан кеткеннен кейін неге даттап шыға келеді деймін. Қалай ойлайсыз? Мен сізден сұрап жатырмын ғой. Сол адамды, бір адамды айтыңызшы, менің қасымда жүрген кетіп, мені жамандаған. Ондай адам табылмайсыз. Бір адам бар, бірақ еркін Тачев дегенді біраз кім, Ержан Тачев інісі. Ол оппозиция болған жоқ. Мен қолымда жүрген жарайды. 17 жаста маған келіп, Астана Холдинг деген компания маған жұмысқа келген. Ержан Тачев менің сұраған, менің ініме көмектесші деп. Оның қасымда мен шынды айтқанда жұмыс мен бірге істеген. Оны Москваға апарып, сабағына оқитын жеріне оны ақшасын төліп, мен берген көмектескем. Содан кейін олдан Москвадан келгенде менімен бірге жұмыс істеген, оны үйреткем. Сонда адамдар бар, иә, біраз бизнес ұрлап кетіп, на КНБшниктерін бізге жұмыс, қазір бірге жұмыс жасап жүр. Алдымен кіммен жұмыс жасаған? Кәрім Мәсімовпен. Артынан Кәрім Мәсімов бәрі кім Мұхтар Әбіләзіп заказ жасады ғой, кімге Ержан Тачев деп, сондай
іс қозғады ғой. Ол оны айтуға болады, бірақ ол оппозиция болған жоқ. Мен Алматыда, сосын Астанада, сосын Жаңаөзенде біраз белсенділерді танимын. Ол кісілердің айтуынша, мысалға, аты жөндерін айтпай қойын, енді айтпай бермаңыз. Бізге Әбіләзік митингіге шығыңдар, шығыңдар деп шығарады. Біз шыққаннан кейін бізді ұстайды, апарып қамайды, айыппұлды салады, Әбіләзік төлемей, біз далада қаламыз дейді. Иә, біз алдымен оны түсінуіміз керек, иә. Митинг болғанда, ол митингке тығылып, митингке шақырмайсың, иә. Қай жерде митинг болады деп біз халықты өңкей шақырып жатырмыз. Қай қалада, содан кейін орны айтып, уақытын айтып, не істеуіміз керек, ячейк құрыңыздар деп сондай үндей жасап жүрміз. Ашық жасаймыз, ашық жұмысты. Сіз қай жерде көрдіңіз? Мысалы, Европа болса, Америка болса, митингке шақырғанда бәрі өздері білмей тығылып, айзеке барады деп қай жерде естідіңіз? Ондай болмайды, иә? Митинг қай жерде болатын белгілі болу керек. Сағат қаншада белгілі болу керек. Не, қандай темасы бар? Соның бәрін айтпасаң, халық келмейді. Сонымен митинг ашық болады. Мәселе бұнда емес. Мәселе халықна митингке аз болып жиналғанда, оларды шынды айтқанда полиция ұстап, не, полицейский участка апарып, протокол жазып, штраф салады. Ожақ дұрыс. Бірақ мен митингке шақырғанда, на өзгеріс, тек қана маған керек пе, олар ойлар қызық екен. Мұхтар Әбіләзік бәрі митингке шақырып, енді қалтасына ақшасын шығарып, енді өзгеріс тек қана Мұхтар Әбіләзікке керек деп солай ойлап жүр ма? Яғни сіздің айтқаныңыз, бізге қосылмаса келмесін. Шақырдым, олар келді, бірақ енді маған міндетсінбесін дейсіз ғой, ақшаны төледі. Өз үшін шықты дейсіз. Өз үшін, бәрі өз үшін шығу керек. Мен үшін емес. Мен өзім бизнесі жоғалтып алып, өзіңіз білесіз қанша менде байлық болды. Бәрін билік тартып алды Назарбаев. Мен ешкімге айтпай жүрмін ғой, сендер маған көмектесіп едіңдер. Мен шықтым. Ол өзім таңдау. Өзім жауап беремін. Ол енді. Жақсы, мен сіз түсіндім. Енді ақыры бизнеске келдік қой. Сіз әңгіме басынан басталсын, қудаландыңыздар кезінде. Ғалымжан Жақиянов отырып шықты, сіз отырып шықтыңыз. Ғалекең аяғына дейін отырды, ал сіз Назарбаевпен келісімге келдік дейін ба, кешірім сұрадыңыз дейін ба, білмеймін, қалай дұрыстап айтарым деп, мен өзіңізді біліп отырсыз, мен не айтпақ. Иә, Думан, мен оны ойлап шықтыңыз. Назарбаевпен келістіңіз ба? Ол жағы мен бәрін түсіндіргем. Оның қанша жыл болды? 2009 жылдан бастап мен Лондонға келіп, қалай болған бәрін түсіндіріп, жазып, видео шығарып, К+-тан оның арасында да оның бәрін көп түсіндірген. Енді мен сізге былай түсіндірейін, Мұхтар. Қазір мен қайталап бәрін қайталап. Бір әңгімен айтасыз, мына жақтан ұлттық қауіпсіздік комитеті немесе Ақорда өзінің версиясын шығарады, сіздің сөзіңізді бірден былай айтқанда айтысып қатты. Домбырасыз. Ол ішкене адам, ойлайтын адам оның бәрін түсінеді. Қауіпсіздік комитеті айтсақ, олар мені қараласа, қалай ойлау керек? Мынау қауіпсіздік комитет, Назарбаевтың комитеті. Соған көмектесетін. Оларға сенуге болмайды дейді. Олар сенбейді ғой Назарбаевқа. Олай болса, неге олар айтқан сөздеріне сенеді? Ол кімді, мынау қауіпсіздік комитет кімді қудалап жатыр? Мұхтар Әбіләзікті. Басқа адамды емес, мені қудалап жатыр. Мен 14 жыл болды, жаңа шекарада басқа қалаларда жүр, басқа жер, мемлекеттерде басқа жерде жүрмін. Менің артымда қоймай қудалап жатыр. Олар неге қауіпсіздік комитетке сенеді деп ойлайсыз? Оларды қауіпсіздік комитетке сенсе, олар Назарбаевқа сену керек. Оларға Назарбаевқа сен. Мәселе бұл жерде халықтың сенген сенбегенінде емес. Мәселе олар айту бірдеңе деп жатады. Оларға сенуден баяғыда қалған біз. Яғни сіз әлгі кешкі 9-да эфирге шыққан кезде бүкіл Қазақстанды интернеттен айырып тастайтын болды ғой енді. Содан бастап Әбіләзікке сенетінді шығарды. Өйткені мемлекет сағат 9-да Әбіләзіктің тікелей эфир кезінде интернетті ажыратыпты. Қазірдегі интернетті бізде нашарлап кетті, оны да сізден көреміз. Сіз сөйлейтіндіктен мына Тоқаев пен Мусин бағдаттар не істерін білмей өшіріп кетті. Айтқан сөздеріміз дәлел болу керек. Сіз мен туралы айттыңыз, оның алдында маған 6 жыл берді.
оны толық отырмай шығып кеттіңіз. Қандай Назарбаевпен қандай келісім болды деген, оны қазір түсіндіріп беремін. Орыс тілінде көп эфирде шығып бәрін түсіндіріп беремін. Енді ғалымжанды айтқанда, ол толық отырған жоқ. Ол да 2006 жылда шыққан, оған 7 жыл берген. 2002 жылды сроғы 7 жыл болған. Ол толық отырса, 2009 жылда шығатын еді. Ол қаңтар айында Павлодар жақтан келіп, видеосы бар, халық оны қарсы алды ғой вокзалда. 2006 жылда. Шидерте деген отырды ғой. Шидерте дегенде колония поселение болды. Оның алдында үш мұрында 2 жылдай ма? 2 жылдай жақында 2 жылды содай біраз отырды. Содан кейін колония поселение. Колония поселение деген ол түрме емес. Басқа үйдерде тұрады, ары қарай жүре береді, былай контроль бар ғой, бірақ колония поселение, ол түрме емес. Енді дегенмен түрме ғой. Иә, енді мен орыс тілінде көп интервью берген. Мен түрмеде отырып, оның алдында 2-3 күн бұрында бәрін түсіндірген. Назарбаевпен былай, мен өзім былай ойлаған, түрмеге отырам дегенде бір жыл отыратын деп солай ойлаған. Содан кейін оның арасында не мен өзім шығам, қашып түрмеден, не нау билік халық оны халық маған көмектесіп түрмеден шығарады деп солай ойлағамыз. Мен де ғалымжанды. Сонда бір жылдың арасында осы 5 айдан кейін мен түрмеден қашам деп ойлап жүрген Құштау зонасында. Осы 2-3 бұрын жаңа, оны 17 жылда түрмеден шығып посттар жазған. Қалай дайындалған, қалай түрмеден қашам деп, басқа паспорт жасаған, әйел бетін жасап, әйел сүйретін, басқа атын қойған, парик киіп, сондай паспорт жасаған, көмектескен маған біраз адамдар. Содан кейін біз Көкшетаудан түрмеден қашып, Омскке барып, содан самолетпен Калининград, Калининградқа, Польшаға барам деп, сол жерден қазіргі жұмыс жасайтын жерге сібірім ғой, сонда жұмыс жасайым деп ойлап жүрген. Содан кейін менде 27-ші желтоқсан айында, 2002 жылдан, сол түрмеден спецназ ұрлап алып, Державинкаға апарған. Державинканы көріп, қызыл зона болған. Мен түсіндім. Енді халық көмектесет, митингке шығады деп ондай ойым болмады. Енді мына шығу керек деп Назарбаевке келісімге келдім. Жарайды. Мен оппозиция жұмысын жасамаймын. Бизнеспен, тек қана бизнеспен айласам деген. Ол келіскенде қалай болды? Да, КНБ-нің басшысы келді. Дудбаев. Ол маған айтқан, сен бизнесін бәрін қайтарамыз. Сен тек қана оппозицияға кірме. Жарайды дедім. Бірақ өзім былай ойлағам. Келіп түрмеден шыққанда Москваға кетіп, сол жерден қайттан оппозиция жұмысты бастайым деген. Солай болды ғой. Мен түрмеден шыққанда ешқандай маған бизнес қайтарып берген жоқ. Мен бір айдай сол Қазақстанда жүріп Москваға кеттім. Москвада біз жаңа ДВК-ны, партия ДВК-ны ұйымдастырдық. 2004 жылда май айында Назарбаев оны біз қысып, итеріп, митингке халықты шығарып, оны май айында ол ТВК партиясын тіркелген. Қараңыз қазір интернетте бар. Ол менің жұмысым. Біраз адамдарды Москваға мен өзім Москвада отырдым. Компартиясын білесіз ғой, қазіргі Компартия болған Абдилин. Абдилин келіп, содан кейін Тоқтасынов, Серік болсын Абдилин. Тоқтасынов, олар маған... Төлен Тоқтасынов. Төлен Тоқтасынов. Олар бізге маған келіп Москваға бірге жұмыс жасағамыз. Содан кейін ДВК партияны тіркелген, парламенттік сайлауға барған. Бірге бірігіп, на коммунистік партия бірігіп. Ғалымжан түрмеде отырған. Мен сол Кушмырда отырғанда КНБшниктерді келісіп, зонасына барған. Зонасына барып, февралінде ма? Жоқ, декабр айында ма? 2003 жылда. Ғалымжан сұрап көріңіз. Мен сол жерге барып,
оған айтқам, мен Москвада болам, на ДВК партиясын ұйымдастырам. Сен де мыналармен келіс, шығып Москваға келіп бірге жұмыс істейміз деп. Солай, сондай бізге, сондай біз арамызда сөз болған сондай. Сонымен, бәрін соны жасаған мен бір ойын болған. Рахен бастартты ма сонда? Жоқ, ол бастатқан жоқ. Ол түрмеде отырды ғой. Солай келіскеміз солай болады деп. Содан кейін 2004 жылда көп митинг болды ғой. Алматыда, Семейде, Таразда, Шымкентте, Жакияновты босасын деп халықты шығардық көп митингке. Сонымен Ғалымжан, толып 7 жыл отырған жоқ. Ол содан кейін колонияға поселение жіберген, біз оны на митингке халықты шығарғанда, на билік колония поселение жіберген. Әтпесе оны шығарады ма? Кім? Арон Атабек сияқты отыратын еді. Алдымен 7 жыл, содан кейін үстіне тағы біраз қосып, солай болатын еді. Бірақ біз жұмыс... Ғалымжан Жақияновтың билікпен келісімге келіпті деген естігеміз жоқ, біз ол туралы ақпарат болған жоқ. Оның арасында ол да біраз переговор болған, ол басқа жолмен барам деген, ол мен қазір оны айтатын жа, оған уақыт бекер кетеді. Оны орыс тілінде мен біраз жазғам, бірақ толық қалай болған, не болған жазған жоқпын. Не дегенсе, Ғалымжан 2006 жылды айтты ғой, мен саясаттан кетем деп. Мен жарайды, енді оны... енді халық өзі кетем десе, оның артына не тасылақтырам ба? Ол шаршады, я халыққа сенбей қалды. Ол бізбен бірге болған. Мұхтар Қабылы, мен сізді дұрыс түсіндім ба? Сіз, ол кезде билікпен келісім болды, мен кешірім сұрағам жоқым дегенмен түрмеден босап шықтым, бизнесімді қайтарып бермей олар мен лақтырып кетті дегенмен мен босап шықтым, артынан Мәскеуге барып оппозицияның жұмысын жалғастырдым. Солай дегіңізге келіп тұр ғой. Жоқ, кешірім сұрағанда олай да айтуға болмайды. Осы жаңа қазіргі видеоны қарасаңыз, ол апрель айында 2012 жылда шықты. Оның арасында еш қайда шыққан жоқ. Неге шыққан жоқ? Олар маған компромат деп, былай болды ғой. Пасмаков деген жаңа комитеттің, КУИС-тің комитет председатель маған келіп жүрген. Енді Назарбаевқа кешірім деп, қағаз жазшы деп маған сондай сұрап жүрген мен. Ой, сен қойшы, олай болмайды. Мен былай жазғам, қағазым оқысаңыз. Менде үш балам бар. Мен министр болып Қазақстанға көп жұмыс жасағам. Сол үшін мені помилование болып шығарыңыз деп сондай қағаз жазғам. Ешқандай кешірім сұраған жоқпын. На екінші жағынан видео, содан кейін былай болды. Олар Назарбаевқа барып, айтады жаған Пасмаков. Мне жауабын бермей жатыр. Екеуміз бір видео жазып көрекші. Жарайды, жазып көрек. Сонда мен видеоны қойып, біраз сөз айтқам. Ол айтады, мен саған басқа айтатын сөз жазып бердім дейді. Сен былай айтшы, қалай болатын көрек дейді. Солай болды. Мен оған күліп айттым. Петр, ондай болмайды. Бәрібір мен Назарбаевты білем ғой, ол сенбейді, ол мен жақсы біледі. Бәрі мені сындырамайтын ол біледі. Жарайды, сен айтып көрші деп. Солай маған видеоға жазып көрем дейді. Жаңа қарайық. Содан кейін 5-6 басқа видео жазғам. Мынандай басқа, сонда кейін Назарбаевқа мынандай сөз айтты, мынандай сөз, соның бәрін енді клейлетіп тастап, соны шығарып тастаған. Көрдіңіз ба? Ол басқаша болған. Мен күліп Басмаковқа айтып жатырмын. Мынандай болмайды, қараш қалай болып жатыр. Екеуміз қарап, видеоға қарап, күліп отырмыз. Соны бәрі қалтырып, содан кейін 2012 жылда монтаж жасаған. Мен... Керекті жерлерін жинап алды. Мен оны қорқпай жүрдім. Сол кезде былай болатын еді, шығарса. Мен түрмеде отырмын. Мысалы, сізді бандит ұстап алса, қасыңызда семьяңыз бар. Бандиттер айтады, сен айт, мен жаманды, мынандаймын, мен ұрладым деп. Айта саласың. Қасыңдағы семьяңды құтқарсын, өзің шығасын, содан кейін бәрі түсінікті болды. Бандиттер, бандитпен бірге сондай видео шыққанда бәрі сенетін болды. Оны Мұхтар Әблязов неге түрмеге отырып қойды? Олар айтып жатыр ғой. Мұхтар Әблязов министр болғанда ақшаны ұрлады деп. Солай айтты ғой.
Соның арасында мынадай видео шыққанда түсінікті болатын еді. Тек оның мәселе ақша емес, мәселе политика. Мен политикамен айналыспаймын деп, иә, содан кейін шыққанда мен соған қуанып жүрдім, жарай шықсын деп. Содан кейін бәрі түсінетін болды, көрдіңдер ме? Мәселе ақша емес, ақша деген емес. Сіз шықтыңыз, бәрібір саясатпен айналыстыңыз. Иә, содан кейін жарайды, кешірім сұрады дейді. Мысалы, 2003 жылда мен шықтым ғай айында. Кім айтады? Мұхтар Әблязов 2004 жылда, 5 жылда, 6, 7 әрі қарай жылдарда мына билікпен жұмыс жасады деп ешкім айтамайды. Содан кейін шығып түрмеден мен тек қана саясатпен айналысып, ақша қаржы беріп, оппозиция партия құрып, газеттер, Республика, Взгляд, Сөз, сондай газеттерді шығардым. Содан кейін оппозициялық канал К+ шығардым. Кім қазақтар бір адам тапсыншы айтсын. Мұхтар Әблязов кешірім сұрап, тығылып Назарбаевтың ақшаны жымқырып жүрді де. Онда адам жоқ. Тек қана өзім айтқан сөзімге дәлел жатырмын. Қандай мен де сөз айтып жатырмын? Назарбаевты алдап кеттім де 2003 жылда түрмеден шығып, қайттан оппозицияға жұмыс жасап жүрдім. Сол кезден жолдан бір ретті бұрған жоқпын. Көрдіңіз ба? Мен соны қарау керек. Соған риза боламын негізі. Иә, қараңыз, біздің түсінбейтін қазақтар Назарбаев алдап кетті деп. Назарбаев жыланның аяғын көрген қу адам еді. Бәрін алдап қатыратын, 19 миллион халықты да алдап қатыратын, сізге алданып қалды деп. Енді ол солай болатын бәрібір білген ғой. Бірақ ол ары қарай жұмыс жасады ғой. Оны қайттан Мұхтарды шақырып, оған бірге банкке, осы банкпен бірге жұмыс жасайды. Оны компромат ұстап, оны қорқытып, семьясын заложник болды деп, соны бірге жұмыс істеткіземін деп солай ойлады ғой Назарбаев. Енді Мұхтар Қабылұлы, сіз түрмеден шыққан кезде оның алдында ілініп салынып жүрген бірнеше банктер болды. Тұран банкі деген болды, Әлемде банкі деген болды. Сосын екеуі бірігіп банк Тұран Әлем болды. Одан бұта болды. Сіз келгенде бұта болды ма? Сол акционерлік қоғамның басшысы ретінде сізді сайлады. Сөз жоқ, сіз басқарып тұрғанда бұта банкі халықаралық деңгейге шықты. Толыққанды 3-ші деңгейлі банк болып, жаңағы Мәскеуде филиалын ашты, Грузияда ашты, Украинада ашты. Халықаралық деңгейге шықты. Бірақ артынан сол БТА банкты сіз 20 миллиард доллар деді қойдым. Тонап кетті деді. Сол қалай? Бұл банкты банк Тұран Әлем дейді. 1998 жылда март айында 98 жылда мен аукционда 72 миллионға сатып алған. Банк Тұран Әлем дейді. 60% сіздікі болды. Жоқ. 100%. 100%? Иә, аукционда сатып алғанда 100% менікі болған. Менікі болғанда менде қасымда біраз жігіттер болды ғой. Менімен бірге жұмыс істеп жүрген Ержан, Нұрлан Смағұлов дейміз, тағы біраз адамдар болған. Қаншаға сатып алдыңыз, құпия болмаса? Ашық болды, 72 миллион долларға аукционда болған. 71 миллион Қазкоммерцбанк берген. Қазкоммерцбанк болғанда ол банктің ішінде Тимур Күлібаев, Назарбаевтың банкі болған. Арасында аз болғанда 30% солардың қолында болған. Мен оларды озып, сонда кешірім өтінем, Мұхтар Қабылұлы, мен дұрыс түсінбей жатырмын. Сіз сол кезде БТА банкты сатып алдыңыз, бірақ өзіңіз ақша болған жоқ. Ол БТА банк болған жоқ, оның аты ол кезде. Ол кезде қарыз қалып, бір басқа банкты сатып алдыңыз ба? Жоқ. Ол кезде БТА бес банк Тұран Әлем деп аукционға шығарғанына банкты. Біздің конкурентіміз Қазкоммерцбанк болған. Аукцион болғанда бізбен бірге біз 70 миллион доллар дегенде олар 71 миллион деген. Содан кейін біз 72 дегенде олар жеңіп кетті. Олар жеңіп кетті. Сол аукционда біз жеңдік. Консорциум Қазақстанский инвесторы деп біз атын сондай атты шығардық. Біз жеңетін ешкім сенген жоқ. Оның алдында премьер-министр Балғынбаев мені шақырып, сен аукционға қатыспа дейді. Мен жоқ дедім. Ол кезде
кигокты басқарып жүрген. Кигок деген да энергия системы. Қазіргі кигок білімді ғой. Иә, электроэнергия. Иә, ол мені шақырып, енді сен менің бұйрығымды, бұйрым, не, мен саған сондай бұйрық берем деген Балғын Байып. Мен оған айттым. Өтініш деген шығар. Жоқ, бұйрық деді. Мен бірге маған қарсы болсам, қарсы болсам, мен сенің жауың болам деді ғой, Балғын Байып. Кезіндегі вице-премьер, артынан Қазмұнайгаз. Ол премьер-министр болған. Премьер-министр болған. Ол өз сөзін айтқан жоқ. Ол Назарбаевтың сөзін айтқан. Соны итеріп, Назарбаев оны айтқан, сен ана Мұхтарды қорқыт, үркіт. Содан кейін мені Назарбаев шақырды. Назарбаев айтады, сен де не аукционға қатысасың ба? Иә, қатысам дейді. Ақшаң бар ма? Иә, ақшаны жинап алдым. Бірақ аукционда 72 миллион демі ешкім оған сенген жоқты, білген жоқ. Біз біраз банктерден жинап, достарымыздан біраз ақшаны жинап, біз 45 миллион ақшаны тапқанбыз. Сонда аукционға шығам деп, біз жігіттерді жинап, бәріміз бірігіп, сондай консорциум ұйымдастырдық. Консорциум барғанда басқа жігіттерді бізге ақшасын қосып, банк, центр, кредит деп, мен достарым бәріміз біраз ақшаны қосқан бізге. Көмек береміз деп. Енді сіздің өзіңіздің қалтаңыздан шығарған ақшаңыз қанша болды? Бізде ол кезде білмеймін де, көп болғанда 20 миллион доллар болған шығар. Қазір есімде жоқ. Көп болғанда. Басқа бай болған екенсіз? Енді бизнеспен қанша жыл айналыстым ғой оның арасында. Бизнесім көп болды ғой. Басқа банктерде болды. Астана Моторс дейсіз, тағы біраз ұйымдар болды ғой. Көп болды ғой менде бизнес. Мен министрге министр болып келгенде артында бизнес көп болған. Халық былай ойлайды, анау коррупция дейді. Оны не қылам мен? Коррупция болғанда министр болып, артында бизнес болғанда мен қалтамнан ақшаны шығарып, адамдарға өзім жан министерство жұмыс істейтінде адамдарға өзім төлеп жүрген. Тек қана ұрламаңдар. Тек қана ұрламаңдар. Содан кейін бұл атымыз шығады, жаман атымыз шығады. Өзім қалтамнан ақшаны соларға беріп жүрген. Ұрламасын деп. Өзіңіз білесіз қой, бюджет дегенде біздің секретар болғанда 7000 теңге алған. 7000. Министрдің айлығы, мен мысалы министр болған, 23000 теңге. 23000 теңге ол кезде 250 доллар. Мен Назарбаев келіп айтқам, мына ақшамен қалай халық тұстайсыз? Ол дұрыс емес. Қазір енді көтерді ғой сонымен. Мен министр болып жүрген соны істеген. Сонда жағдай болған. Енді ол аукционда сол банк Туранды әлен біз сатып алғанбыз. Біз сатып алғанбыз. Енді сіз айтып жатырсыз 20 миллион, 10 миллиард, миллиард доллар дейді. Ең бәрі кредиттің бәрін салғанда біздің банктің 15 миллиард болған. 15 миллиард болғанда біз оны Қазақстанның ішінде тараттық қой. Халыққа қалай мен ұрлаймын? Енді сонда сіздің айтпаңыз, банктің жалпы активі 15 миллиард доллары болды, мен 20 миллиардты қалай ұрлайын дейсіз ба? Иә, содан кейін жаңа неде Ресейде шығарды ғой, НТВ каналында. Мұхтар Әблязов 100 миллиард доллар ұрлап кетті деп сондай видео шығарды ғой. Ал енді сол кезде мына грузиндер айтып жатты, Батумиді бір керемет ғимараттар салып, Әблязов бәрімізді лақтырып кетті деп. Ол кезде Москвадағылар да айтып жатты, үлкен Москва-Сити. Москва-Ситидегі осы Әбілазып құрылысты бастатта тастап кетті деп. Қатысыңыз болы ма дұрға? Москва-Ситиді менде қатысын болған. Ол бәріне белгілі. Сбербанк, Российский Сбербанк деп алғы. Содан кредит алған. Біраз кредиті Қазақстанның БТА банкі кредиті болған. Оған біз төлеп жүрдік қой. Жай ол проект болған. Иә, оны ашық айтқан, көрсеткен. Сонда былай болды. Ресейдің Сбербанкі сол 300 метрдік ғимарат болған. Үлкен 300 метрдік. 75 этаж. Соны залогқа салғанда оның Сбербанк бізге 500 миллион доллар кредиті болған. Соны бермей, на ғимаратты өздеріне тартып алған. Ұрлап кетті. Соны ұрлады. Кім ұрлады десең, сол Ресейдің Сбербанк ұрлап кетті. Маған жаңа кредитін бермей, оны ғимаратты толық салдырмай қалдық қой. Салмай қалдық қой. Кредитін бермей, содан кейін залогтан тартып алды. Көрдіңіз ба?
Бір адам жоқ қой, Қазақстанда қазір біраз нұрботтай болмаса, көнбешніктер болмаса, бір адам да жоқ қой, бір адам. Не, депозитті салды. Айланып тұрады, Назарбаев бар тағы таяқ тықты ма сонда? Назарбаев Путинмен келісіп, со бизнесін бәрін тартып алды. Менің банкым тартып алды, басқа бизнестерін бәрін тартып алды. Ал Батумиге қатысыңыз болды ма? Батумидегі курорттық құрылыстарға? Батуми біз ештеңкені салған жоқпыз. Біз біраз мекемелер болдық, оларға кредит бердік. Кредит бергенде олар бәрін кредитті төлеп жүрді ғой. Батумиге біз ештеңкені салған жоқпыз. Мен болған кезде онда ештеңкені салған жоқ. Ол кезде жай банкир ретінде несие бердіңіз? Ия, несие бердік. Ия, дұрыс айтасыз. Оны қайтара алдыңыз ба? Оны да тартып алды ма? Олар былай болды ғой. Менің банкім жұмыс істеп жүргенде несие алған компаниялар бәрін олар төлеп жүрді. Содан кейін менің банкім тартып алғанда олар айтты ғой, аналар кредитті қайтарамай жүр, Мұхтар Әблязов ұрлап кетті деп, сондай үндеу шығарды ғой, алдап. Ия, сол ғимараттарды өздерінің қолдарына алып алған, кредиттерін банкке төлемей бәрін алып алған, залогта тұрды ғой, бәрін алып алған өздеріне. Тимур Құлибаев, анау кім, күйеу баласы Ракишев, Кенес Ракишев, Иманғали Тасмағамбеттің күйеу баласы. Соның бәрін істеп жүрген Тимур Құлибаев, Назарбаев, Карим Масимов, мен банкын тартып алып, залогта тұрған бәріне, ғимараттарын бәрі тартып алып, солар. Көрдіңіз ба, қалай істеген? Дегенмен, сіз Францияға кеттіңіз ғой, осы қазақ оппозициясында шетелде жүрген азаматтар аз емес. Қазақ оппозициясы дегенде шетелде жүрген ол кім ол? Францияға барғанда дәулетіңіз болды ма? Францияда болғанда, мен түрмеде отырдым ғой біраз. Франциядан түрмеден болғанда шыққанда, мен қолымда біраз бизнес қалды деп ойласам, қарасам ол бәрін тартып апты. Жаңа нотариустан поддельный подпис жасап, Мәскеуде, басқа қалаларда, қарасам бәрін тартып апты. Тек қана рейдерлік емес, алаяқтық рейдерлік жасаған екен ғой сіздің бизнеске қатысты. Иә, Путинмен келісіп, содан кейін кіммен, Украинада Янукович-пен келісіп, мен бәрін бизнесіп ұрлап алған. Полиция қосып, КНБ-шниктер бәрі келіп, өзің компанияларын құрып, сол жерге бәрін тартып алған. Ештеңке мен қолымда қалдырмаған. Мен жан түрмеден шығып, мен ойлап жүрген, жарайды бәрін тартып алды, бірдеңке қалған шығар десем, бәрін ұрлап кетіпті. Сонда қазір енді біраз халық бар, сенбей жатыр. Мен қазір халықты сұрап жатырмын ғой, маған көмек керек, адвокатқа ақша жинап жүрмін деп. Енді біраз адамдар сенбей жатыр, қалай кеше миллиардтай ақшасы болған. Езің ойлап көріңіз, күнде 1 миллион доллар жаратсаңыз, күнде ол, мысалы, менде 10 миллиард болсын. Ешқашан бітпейді. Ешқашан ақша бітпейді. Миллион доллар күнде жаратсаңыз, ешқашан бітпейді. Енді сұрағыңыз, вот жауап. Енді қайдағы миллиард? Менде миллиард болса, мен жүретін бе осындай халықтан ақша сұрап, және активистер бар ғой, олардың семьяларының көмектесіндер, пост жазып жатырым, ақшадын жинаңдар деп көмек сұрап жатырмын. Менде миллиардта ақша болғанда, мен халықтан бірдеңке сұрадым ба? Оның алдында оппозиция жүргенде, мен бір үндеу жасадым ба? Халық, менде ақша жоқ деп. Жоқ, мен газетті құрдым, телевидениеде құрдым, партияда қаржыладым, халыққа көмек беріп жүрдім. Жыл сайын 15 миллион доллар және благотворитель дейді ғой, сондай көмек беріп жүрдім. Қайырымдылыққа шығарып отырмын. Иә, ондай уақыт болды ғой. Қазір соның бәрін жоғалтып енді Мұхтар Қабылұлы, жаңа сіз айтып отырсыз ғой, сұрап жатырмын, адвокатқа көмек сұрап жатырмын деп. Иә, оныңыз рас, соған мен де таң қалдым. Мен былай ойладым, егер қателессем, думан сен қателесесің деп ұрысып тастасаңыз да болады. Өткенде Тоқаев Францияға барды, Макронмен сөйлесті, содан кейін артынан сізді жаңағы саяси баспанадан құқығынан айырады деген сыбыс шықты. Одан кейін осы қазақ еліне атом электр станциясын Франция салады деген сыбыс шықты. Сонымен сізді қысқасы біз ойладық, Әбіләзіпті жаңағы атом электр станциясының құрылысына сатып жіберді деп. Сізден негізі шындығын айтқанда қымбатқа түскен сияқтысыз Тоқаевқа. Сосын мен ойладым, бәлкім
Әбіләзіпті ақша бар, бірақ мына Макронның алдында, халықаралық қауымдастықтың алдында, қазақ халқының алдында менің ақшам жоқ деп өзін-өзі көрсету үшін Әбіләзіп ақша сұрап отыр деп. Қателесем бе? Иә, қателесіз. Оның менің ақшам болғанда, мына билікті бір жылдың арасында құлататын едім. Шынды айтқанда. Оны қалай жасайтын едім? Мен оның алдында халыққа үндеу жасап, бәрін түсіндіріп жатырмын. Ячейка құрыңдар деп айтып жатырмын. 20 мың адам сол ұяшыққа жиналғанда арттарына 3-4 адам шақырып, аз болғанда 100 мың адам бір күнде шығады да, оларға басқа халық қосылып, далаға көшеге аз болғанда 500 мың адам шығарады деп солай үндеу жасап жатырмын, айтып жатырмын, иә? Сол жұмысты жасауға біраз қаржы керек. На Европада штаб болу керек. 20 мың адаммен бірге сөйлесу керек қой. Мұхтар Әбіләзіп маған жазып жатыр. Мынау Инстаграм неге сізге жауап бермейсіз? Назарбаев, Тоқаевтың айырмашылығы жоқ. Оларға бізде де жауабын айтпайды дейді. Мысалы, біз ойлап көріңіз. Күнде 1 мың адам маған SMS жазса, мен оны оқуға да уақытым болмайды. Көрдіңіз ба? Сонымен на 20 мың адамда енді мыңдаған адам болмаса да жүздеген адам жазады. Менде мысалға осы эфир кезінде оқи алмаймын. Рас оның. Yeah, оған мүмкіншілік жоқ. Енді өзіңіз ойлап көріңіз. 20 мың адам дейміз. 4 мың ячейка оны құру керек. Сол 20 мың адаммен жұмыс жасау керек. Қалай Қазақстанның ішінде жұмыс жасауға болмайды? Оларға қай жерде отыратын, мысалы, офис ашса, квартира ашса, келетті жауап тастай түрмеге отырып қояды. Сонымен бізде олардың да бейтін қолы жетпейтін жері болу керек. Ол Европа жақта біраз жігіттерді жинап, мысалы, аз болғанда 50 адам керек. 50 адам на интернетте отырып, сол 20 мың адаммен жұмыс жасау керек. Оған қаржы керек. Сол 50 адамды бір жерге жинап, квартира арендаға алып, содан кейін канал ашу керек, видео. Оған контент екі тілде, қазақ, орыс тілінде контент жасау керек. Содан кейін танымды адам видеоға шығып, бәрін түсіндіру керек. Неге біз халық жиналып, мына билікті құлатуымыз керек? Оны түсіндіру керек. Дұрыс па? Программа жазу керек. Аз болғанда 100 адам мына Европада тұру керек. Біз жаңа не айтсақ қой, кімді Ресейдің Навальный командасы тек қана бір жерде Вильнюс қаласында 70 адам отыр. Офисі бар, телевидение бар, тікелей эфирге шығып жатыр. Қаржы жинап жатыр. Біз болсақ біздің жаңа бесіндерге көмек зорға дейін жинап жатырмыз. Ол көмек болғанда, ол аз көмек. Мысалы, менде ақша болғанда, сонда қаржы болғанда, мен халықты сұрамай, сон бәрін жасайтын едім. 100 адамды бір жеге. Орыс қалың орман ғой, олар 160 миллион. Біз 19 миллион, оның ішінде қазаққа жаны ашитыны бір 5 миллион болар, сол 5 миллионның ішінде бір 50 мың адам билікпен күрескісі келсе көрім дейік. Қазір мен оның бәрін түсіндіріп беремін. Мысалы, вот сізге айтып жатырмын ғой. Менде қаржы болғанда мен бір жылда бәрін құлататын едім мына билікті. Мына қазіргі батыстың биліктерге оларға көмектесіп жатыр ғой, өзіңіз көріпсіз. Мына келісім жасап, олар оған көмек бермегенде мен өзім қаржым болып соның бәрін жасайтын едім. 100 адамды Европаға жинап, оларға квартираға тауып, телевизионный канал ашып, болды ғой алдында канал К плюс. Болды ғой. Енді түсінікті, шығын шықпай кірмейді, шығын көп болады бәрі. Революция жасау үшін. Сонда сіздің жауап сұрағыңызға жауабын айтып жатырмын. Менде қолымда қаржы болғанда мен революция ешкімнен ақшаны сұрамай жасайтын едім. Қазір жағдай басқа болып жатыр. Келтірмей ақ баяғыда билікті алатын едім дейсіз ғой. Иә, солай. Мен өзім спортқа 20 жылдан көбірек болды ғой, 21 жыл. На саясатпен айналып жүрмін. 21 жыл. Мұхтар Қабылұлы, осыдан шамамен бір жарым ай бұрын осы біздің әлеуметтік желілер жарыса жазды. Әсіресе пропаганда артынан мен оппозициямын деп жүргендер іліп алды ол ақпаратты. Мынандай әңгіме шықты. Дариға Назарбаева мына Қасым Жомарт Тоқаевты жамандату үшін Әбіләзіпке 500 миллион деді ғой деймін. Доллар төлепті. Әбіләзіп осы Қазақстанның ішіндегі жүрген біраз блогерлердің түгелін сатып алыпты деді.
сүйдеп әңгіме шығарды. Сол кезде мен өз басым сенгенім жоқ, егер 500 миллион доллар болатын болса, әбіләсіп су тегін екен деп. Бірақ осы ақпаратты көп таратты. Думан. Дариға Назарбаева сізге ақша төледі ма? Соны айтыңызшы. Думан, өзіңіз ойлап көріңізші. Менің бизнес тартылмағанда, менің бизнесім сол кезде аз болғанда оның бағасы 20 миллиард доллар болған. Сол кезде. 2008 жылда. Сол кезде мен өзім... Иә, 20 миллиард деген қай жерде шықты? Лондонда менде судья сұрады. Сіз өзіңіз бизнес санағанда ол бағасы қанша болады деп менен сұраған. Мен оған айттым. Иә. Сол кезде менің бизнесім 20 миллиард доллар тұрады деп солай айтқам. Енді өзіңіз ойлап көріңізші. Мен неғылам анау Дариға Назарбаевтан 500 миллион доллар алып, жаңа сол 21 жылдан билікпен күресіп, арасында бағасы 20 миллиард доллар бизнесті жоғалтып алып, содан кейін Дариға Назарбаевтан 500 миллион доллар алам деп. Содан кейін тағы біраз біздің еліміз білі көріп, ол ақшаны берем дегенде оны аламайсың. Менде шотым жоқ. Оны қай жерде тығатын жері жоқ. Қазір саман сондай, оны ешқайда тығамайсың. 1 миллион долларда оған біраз жұмыс жасау көрі тұғыға. Сонымен біздің халық білу көріп. Сол жағын. Екіншіден, Назарбаевтың семьясы, өзі Назарбаев, Дариға, олар менің жауым. Жауым болғанда тек қана мен емес, ол қазақтардың біздің еліміздің жауы. Менің де жоқ. Иә, мен түрмеде отырып, соның бәрін жоғалтып, сонша жыл күресіп, не боптым енді 21 жыл солармен күресіп, содан кейін арасында маған 500 миллион доллар берді, сендерім провокациямен бірге жұмыс жасаймын дегенде, ол не бітті? Онда не үшін осы 20 жыл мен оны күресіп жүрмін? Ойлап көріңізші. Шынымен күлкілі, бизнесін тартып алған адамға өзі барып сатылыпты деген. Енді қалай ойлайсыз, кім шығарды бұл әңгімені? Нұрсұлтан Назарбаевтың сценарийі ме, жоқ ұлттық қауіпсіздік комитетінің шығарған сценарийі ме? Назарбаев ондай жұмыспен араласпайды. КГБшниктер отырады ғой, ол на Мұхтар Әблязовты күшін төменірек жіберейік, халықты алдайық деп шығарып жатыр ғой. Ал мен мынау кім Жанна Боты деген шығады, анау кім Карим Масипберге жұмыс жасайды деп, содан кейін мынау видеоны шығарып, мынау кешірім сұрады деген. Жарайды, кешірім сұрады Мұхтар Әблязов. Жарайды. 2003 жылда. Оның арасында 2003 жылдың арасында қазіргі заманға дейін Мұхтар Әблязов на билікпе сатылды ма? Ал күресіп жүр ма? Сондай сұрақтардың көбісі біраз адамдар бар, оның миы жетпей жатыр. А, мынаны көретті, анау басқа жағын ойламайды да. Сонымен оны шығарып жүрген мынау билік Мұхтар Әблязовтың жаңа митингке шақырғанда бармасын деп, содан кейін өтірік оппозиция адамдарды шығарады, мынау қажыгелін болса басқа адамдарды арасында шығып қояды. Содан кейін өзіңіз білесіз, мына космонавт біздің Талғат Тоқтар Әубәкір. Тоқтар Әубәкір. Оған да біраз адамдар сеніп жүрді ғой, мен түрмеде шығып 2017 жылда былай айтқам, ол сатқын. Тоқтар Әубәкір сатқын. Содан кейін маған не деп жазды? Ой, сен ғана оппозиция, сен айтқан сөзің дұрыс емес, біз олай ойламаймыз. Сіз де жаңа мен сіз басқа туралы айтып жатқанда, жоқ, мен оны естігім келмейді деп шықтыңыз ғой. Біздің қазақтар да солай айтты. Содан кейін осы биыл қаңтар айында не деді ол Тоқтар Әубәкір? Біз қазақтарды атамаймыз, біз жаңа біздің достарымызды ана орыстарды шақырайық, атсын деп. Солай шықты ғой. Енді біздің қазақтар сенетін болды. Менің сөзіме Тоқтар Әубәкіров ол сатқын. Оның арасында мен айтқанда маған сенген жоқ. Көрдіңіз бе қалай болып жатыр? Осында адамдар Тоқтар Әубәкіров арасында Ринат Заитовты біздің қазақтарда о біздің жаңа ақын деп шығып жатыр ғой. Бәрібір содан кейін мына билік оған Алматының театрында берді ғой жұмысын. Біраз ой сен сатқын деп шықты. Басқалары екінші рет ол не біраз өлең айтқанда билік критика салып, о жоқ ол Ринат Заитов күшті жігіт, ол оппозиция деп шықты ғой. Көрдіңіз бе? Халық түсінбей жатыр. Оған біз жұмыс жасауымыз керек. Осында жұмыс жасап, қазіргі тікелей эфир жасап, түсіндіріп, содан кейін ертең бәрібір биыл шықпайтын шығар. Келесі жылда осы бәрібір шығады. 23.
23 жылда шығады бәрібір. Шыққанда ашық көзімен қалық шығу көріп, сұны көріп, кім сатқын, кіммен бірге жұмыс істеу көріп, кімге сену көріп. Сонда жұмыс жасау көріп. Сіз айтып жатырсыз, диванный комментатор деп. Жоқ, алдымен халықтың сезімі болу көріп, сұны көріп, сауатты болу көріп. Сондан кейін ертең біз шақырғанда яшық құрып, бізбен бірге бірігіп, олар түсінеді, неге бірігу керек, неге яшық керек. Жай Мұхтар Әбіләзов болсын басқа митингке шақырғанда одан түк шықпайды. Солардың өзіңіз айтып жатсыз, көш басшысы болу керек. Әр қалада, әр жерде солардың лидерлері болу керек. Оларды лидер болғанда қазір лидер бола алмайды. Олар қазір мысалы біреу мен лидер боламын деп шықса, оны жауып тастайды. Ну, осында қазіргі системада, мына жүйеде ешқандай көшбасшы Қазақстанда болмайды. Түрмеге отырып қояды. Сол үшін. Я, оныңыз рас. Лидер боламын деп емейық, жай билікке бір кішкене қаттырақ басып айтып жүрсем, оның өзін де апарып қамап тастайды. Енді менде мынандай бір сұрақ туындайды. Мұхтар Қабыл. Я, жақсы, сізден басқасы Жасырал Қуанышәлин екеуіңіздің басқасының барлығы жарайды, клоун дедік. Енді екеуінен басқа емес. Мен сіз Қазақстанда кім бар екен деп, бар екен деп сұрап жатырсыз, мен айтып жатырмын. Иә, түсіндім. Оппозиция деп кім санағанда басқа адамдар мүмкін бар шығар, мүмкін дегенде олар әлі шыққан жоқ. Енді мен танитын, біз мен саясаткермін деп жүрген азаматтардың бәрін істен алғысы тастасын. Саясаткер болғанда оның артында ұйым болу керек. Адамдар жиналу керек, өз адам емес, өзім жаңа критикаға салғанда ол оппозиция емес, ол жай диссидент деген болу керек, орысша айтқанда противник режима, критик режима деген. Ол оппозиция емес, оппозиция дегенде халықты жинап бірге, оппозиция дегенде мына билікті құлатам дегенде ол оппозиция. А жай критикаға айтқанда арасында біраз адамдар бар ғой, мына билік жаман, критикаға салады, ол жеткілікті емес. Оппозиция болғанда халықты жинап, бір организация ұйымдастырып, халықты бірге жинап, соны программалар болу керек. Программа болғанда біз жаңа билік құлатамыз, солардың орнына келеміз деген сондай сөз болғанда, программа болғанда, ол оппозиция. Ажай мен билікке қарсымын деген ол оппозиция емес. Онда адамдар аз емес. Жақсы, олар көптің бірі бір жерден кірді дей салайық. Солай ақ басын. Енді менде мынандай сұрақ туындайды, Мұхтар Қабылұлы. Өрт болғанда жыртқыштар да, аңдар да, құстар да бәрі бірге қашады орманнан. Суатқа бірге барады, қатты шөл болған кезде. Оспан Батыр айтқан екен немесе, Монғолияда жүріп Сталинмен алысқан Батыр. Мына жүйемен алысу үшін мен сайтанмен де дос болуға дайынмын. Жақсы, жаңағылар сіз ойлағандай бір керемет саясаткер емес шығар. Бірақ сіз солардың басын қосып, Думан, дұрыс айтпай жатырсыз. Олар сұрағымды қойып алайын. Ұяшықтардың түгелінде сол кісілермен бірге жұмыс істеп, ұяшықтарды ашып, осы билікті жұдырықпен бір беріп құлатып, сосын ар жағынан қырылсаңыздар болмай ма? Енді сіз жаңа не оппозиция деген жағын түсінбей жатсыз мен қарағанда, Думан. Біз айтып жатырмыз. Біз алдымен жиналғанда біз программаны жазып қарап жатырмыз. Біздің жолымыз бір ма, бір емес па? Мысалы, оппозиция бірігіп неге жұмыс жасамайды дейсіз? Мен оппозиция деген жоқ, мен бәріңіз деймін. Мысалы, оның ішінде белсенділерсі бар, журналистер де бар, заңгерлер. Бәріміз сол толық сөзді түсіндіріп берейін. Мысалы, бәріміз дегенде бір адам осындай болса, қажы келін сияқты. Біз айтамыз, на билікті құлатамыз, Тоқаев жиһаз, ол сатқын дейміз. Мысалы, мен. Екінші адам қажы келін сияқты. Ол айтады, жоқ, оған уақыт беру керек, оған келісі керек. Ол билікте біраз жұмыс жасасын десе, сол адаммен қалай бірігесіз? Солай ғой. Бірігуге бір жол болу керек. Я біз билікті құлатуымыз керек, соған біраз жұмысты тек қана осылай жасау керек десек, олар бәріміз бірігіп жұмыс жасай мүмкін. Яғни сіздің айтқаныңыз барлығыңыздың мақсаттарыңыз бір емес, ұқсамайды. Иә, солай. Мақсатымыз бір емес. Өзіңіз көріп тұрсыз ғой.
біраз адамдар мына Тоқаевты қолдаймыз дейді, біраз адамдар мына мешітті не дейді, бізге бата беріңізші нұреке деп шығады. Яқ болды. Енді олар мен қалай біргеміз, айтыңызшы. Біргеміз дегенде, бәріміз, ойымыз бір болу керек. На билікті құлатамыз, демократиялық республика құрамыз дегенде, сонда ешқандай ел басы болмайды дегенде, солай ойлағанда, сонда адамдар бірігу керек. Олардың басқа ойлар болғанда бірікпейді. Жұмыс ешқандай жұмыс болмайды. Бір қазанда сонда кей біз бәріміз төбелесіп жүреміз, е? Солай болады ғой. Яғни сіздер аққу шортан хәмсәйен. Түсінбей қалдым, айтыңызшы. Айтам. Жан жаққа тартқан Крыловтың басынасы бар ғой. Үш жаққа тартып, өйткені әрқайсысының өзінің бағыты бар, бағдары бар, мақсаты бар. Шын айтсам, Мұхтар Қабылұлы, менің көңіл күйім түсіп кетті. Неге? Біріншіден бізде оппозиция ауыз бірлік болмайды екен, олардың мақсаттары әртүрлі екен, яғни бізде жоқ, қоғам дұрыс айтпай жатсыз. Сіз өйткені жан жаққа шашырап жатырсыз. Думан, біріншіден, сіз оларды оппозиция деп, мына жүйемен алысатын. Жоқ. Думан, ең қателік, ең алғашқы сөзіңіз сіздің қателік. Сол жағынан проблема. Түзеңіз. Оппозиция бірікпейді деген ол қате сөз. Алмен олар оппозиция емес. Содан кейін қараңыз қалай Европа, Америка, басқа жерде. Вот мысалы Франция. 5-6 партия бар. Бәрі олар оппозиция. Қазіргі билікте отырған мысалы Макронның партиясы бар, басқа партиялар. Олар бірікпей жатыр ғой. Олар билікке келеміз деп конкуренция болып жатыр. Тура қабылды. Бізді Франциямен салыстырмаңызшы. Франция қайда, біз қайда? Мен Франция... Бізде олды демократия болатын болса, Макрон сияқылды президентіміз болатын болса, онды... Василия демократия емес. Әр партияның, әр оппозицияның, саясаткерінің өздерінің программалар бар. Сол программалар бойынша халықты қосып, жиналып, олар билікке күреседі. Енді екінші оппозиция, мысалы, болса да, олардың программалары басқа болса, ол неге бірігеді басқа бізбен бірге? Олардың программы басқа. Мысалы, біз демократиялық республика құрамыз деп ойлаймыз, е? Олар айтады, жоқ, бізде президент болу керек. Бізде, мысалы, біз Сауди Аравия сияқты мемлекет құрамыз деп ойласа. Ол бізбен бірге боламайды. Яна қазіргі билікке қарсы болады да, бірақ бізбен бірге программызға сәйкес келмей жатыр. Солай ба жоқ тұр, е? Сонымен бәрі бірігіп қосылады деп, ол дұрыс емес, қосылмайды. Қосылғанда бір программа болу керек. Соны бәрі қолдайтын программа болғанда, қолдайтын адамдар соған сол партия кіріп, билікпен күресу керек. Бәрі қосылады деп, жақсы мен сіз. Ол жол, ондай жол болмайды. Бір ретті заманда болған жоқ, бәрі қосылып, бірге боламыз деп ондай болған жоқ. Жақсы мен сізді түсіндім. Мен енді мынандай сұрақ қойсам. Неге бізде оппозиция деген сөз айтуға қорқатын болдым? Бұл енді билікті сынап жүрген азаматтар, немесе сіз сияқты оппозиционерлер неге үнемі болашаққа қатысты айтасыздар? Біз болашақты сүйтуіміз керек, біз болашақты бүйтуіміз керек деп. Бүгінгі шақ. Неге сөйлемейсіздер? Міне қазір мен сүйтейін деп жатырмын. Немесе өткен шақ, кешегі қателіктеріңізді неге мойындамайсыздар? Мысалға айталық әлгі Қасым Жомарт Тоқаев премьер-министр болып тұрған кезінде оппозиция өкілдері, сол кездегі оппозиция бір мүмкіндікті жіберіп алды. Кеше қаңтар көтерілгенде екінші мүмкіндікті жіберіп алды. Оның алдында кім Тоқаев сайлауға түскенде 19-шы жылы үшінші мүмкіндікті жіберіп алды. Сіздер неге үнемі мүмкіндікті беріп тұрған, Алла Тағала алып сіздерге сыйлап тұрған мүмкіндікті жіберіп аласыздар да, ертең сүйтеміз деп отырасыздар? Мен алдында сізге осы түсіндіргем. Халық қолдамаса, оппозиция деген ол мысалы, мен тағы мен қолдайтын біраз адамдар партия құрып жатырмыз, не қозғалыс, я ДВК деп қозғалыс. Содан кейін біз айтып жатырмыз ғой, біз мүмкіндігіміз бар ма жоқ па, ол халықтың қолында. Мен айтып жатырмын, біз алдымен бірігіміз, бірікпесек ештеңке шықпайды.
механизм бар. Қалай біргетін? Ешек құрып, яшық дейміз. 20 мың адам жинап, содан кейін ертең на халықты, билікті біз қолдамасақ, митингке шығып, оларды орнын алып тастаймыз. Енді сіз маған сұрақ қойып жатырсыз. Неге 19-шы жылда на Тоқаевты президент несіне орнын жібердік? Қалай болды? Біз ол кезде де айттық қой. Халық яшық, яшық керек. Жинаңдар. Халықты біз шақырдық. Байкот емес, на митингке шығып, мыналарды орнын алып тастаймыз деп. Халық қолдамады ғой. Проблема бізде емес. Мұхтар Әблязов миллион рет бөлінемайды. 2 миллион, 5 миллион дейсі ғой. Сонда проблема, мәселе халықта. Халық көзін ашу керек, түсіну керек, бізді қолдау керек. Біз митингке шақырғанда шығып, сонда жұмыс жасағанда өзгеріс болмайды. Проблема бізде емес, біз шығып жатырмыз. Оппозиция болғанда, мысалы, кім Жасарал Қуанышәлі. Ол халықты шығарып жатыр. Үйіне шыққанда келіп полиция қолын қайырып, бір рет қолын сындырып алған. Енді халық туралы не айтамыз? Халық неге оны көмектескен жоқ? Неге оны қорғаған жоқ? Неге түрмеге келіп оны шығарған жоқ? Жұмысын жасады ғой, осы Жасарал Қуанышәлі. Неге халық шыққан жоқ? Сонда сұрақ қойғанда халыққа сұрақ қою керек. Бізге емес. Біз жұмысты жасап жатырмыз. Үгіт насихатты жасап жатырмыз. Ешекі яшы құрыңдар деп үндей шығарып жатырмыз. Қай жерге шығу керек, жиналу керек, оны айтып жатырмыз. Халық шықпай жатыр. Олар айтып жатыр, біз қорқамыз дейді. Қаңтарда халық күшін көрсетті ғой. Мыңдап шыққанда полиция бізге қосылатты, тығылатты, бәрін істейтін жұмысын жасайды. Проблема біздің халық күтіп отыр. Анау Бэтмен келеді, сен өзің кел деп айтып жатыр. Сонан кейін менің кредитім кім жабады деп сондай сөздерді шығарып жатыр. Мен оның алдында мен біраз айтып жатқам. Ренжіп біздің халқымызға. Қазақтар анау аз болғанда жолда бізді қудалап жүрді ғой, жұңғарда. Олар көп болғанда 600 мың болған, қазақтар 3,5 миллион. Сонда ол жауынгерлерді 20 мың, 40 мың жинап Қазақстанға келіп, ауыз бірліктің жоғынан мінендей бір жауап берді. Сонан кейін біз қазір айтып жатырмыз, біздің батырларынан дай болған, дай болған деп, мың жыл оның алдында бұрын біздің қанынан дай болған деген шығып жатыр. Енді қазір айтып жатыр, 2001 жылда жаңа ДВК болғанда, олар билікке келгенде қандай өзгеріс болатын деп шығып жатыр. Жарайды, өтетін өтті. Халық неге қазір қолдамай жатыр, неге қазір шықпай жатыр? Түсінікті ғой, бір күнде бәріміз жиналғанда на билікті құлатамыз деп, ол түсінікті. Қорқып отыр ғой. Мен айтайын ба сізге? Иә. Халық кімге сенетінін білмейді. Қараңыз, сіз бүгін 3-4 азаматты дұрыс жігіттер емес деп айттыңыз. Өткенде Жасарал Қуанышәлінің барлығын бұлшық қылды. Думан. Біздегі осы Алматының ішіндегі жүрген азаматтардың бәрі бірін-бірін жамандап отырады. Сонан кейін халық отырады. Мысалға әбілесіпке сенейін десе, Болат Әбілов немесе Жанболат Мамайдың жақтастары немесе тағы басқалары сіз туралы жамандап айтады. Сіз олар туралы былай деп айтасыз. Сосын халық кімге сенерін білмейді. Біз халық Бәленбай оппозиция екі президенттің қайсысына сенетінін білмейміз. Думан, Думан, сіз дұрыс сөз айтпай жатсыз. Халық өзіне сену керек. Халық өз жағдайын туралы ойлау керек. Халық митингке шыққанда мен туралы ойламай, Болат Әбілов туралы ойламай, қандай бізде болашақ болатын со жағын ойлау керек. Болашақ жағын біз программаны шығардық. Ертең мына билік құлағанда кредиттерін бәрін жоямыз деп шықтық. Ертең парламенттік республика болады деп шығып жатырмыз. Енді Европа, Америка сөзінің қарағанда солай болып жатыр ғой. Интернетті ашып, халықтың не интернеті бар ғой, оны оқуға болады ғой. Түсінікті ғой. Енді неғылады халық, ой, мына Мұхтар Әблязов түсініксіз, ана Болат Әбілов онымен арасында бірдеңке от шығып жатыр деп, ондай сөздер ешкімге керек жоқ. Олар өз жағдайын ойлау керек. Қандай онда анархия болып кетеді ғой? Қандай анархия? Парламенттік республика болғанда мысалға халық алдыда қаңтарда бәрібір шығады деп жатыр. Қаңтар болмасын жарайды, тіпті ақпанда шықсын, наурызда шықсын. Бәрі шығады. Келесі жылда бәрі шығады.
бәрібір шығады. Ақордан алып қуып шықты дедік. Тәрбиештекай чемоданын алып алып та Мәскеуге қашты дедік. Сосын халық оларды қуып шыққаннан кейін сіз Франциядан келіп, мен сендерді бастық болам десеңіз, халық сізді қабылдайды деп ойлайсыз ба? Әйтпесе Болат Әбілдің не? 1.5-2 ай болып қалды, қайда жоқ болып кеткен білмей қалдық. Елге қайтару деген фондпен шауып жүрмін дейді, білмеймін. Думан, біз халыққа бәрін түсіндіріп жатырмыз. Мен қазіргі жұмыс жасап жүрмін. Халықты шақырып жатырмын. Енді билік кімді қорқатын түсінікті. Біздің жа үйімізден қорқып жүр. Содан кейін Тоқаев Франция келіп, біраз келісім қолдарын қойып жатыр. Ол бәрін түсінікті. Кімді билік қудалап жатыр? Мұхтар Әблязов қасында жүрген адамдарды қудалап жатыр. Ол түсінікті. Енді екіншіден, біздің бағдарламамыз бар. Оны оқу керек. Қандай болашақ болатын? Енді бізге сенбесе, кімге сенеді халық? Айтыңызшы. Сіз айтып жатырсыз. Мен оқып шықтым. Сіздің жаңағы неңізді кім біреу жіберді. Тамаша, бәрі жақсы жазылған. Енді шындығына келгенде, Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан 2030-да керемет жазылған. Бәріңізге сенгізді. Нұрсұлтан Назарбаев біз сияқты уақытын берген жоқ. Ол былай айтқан, 2020 жылда, 2030 жылда бәрі жақсы болады дегенде. Біз болсақ, біз былай айтып жатырмыз. 2 айдан кейін бәрін алдымен кім кредит алған, оны біраз жұмыс жасау керек. 2 айдың арасында кредиттің бәрін жойып тастаймыз деп айтып жатырмыз. Содан кейін сіз мені сұрап жатырсыз. Сізді халық қолдайды ма деп, солай ойлайсыз ба деп мені сұрап жатырсыз. Сол мәселесін былай шешеміз. Біз айтып жатырмыз. Жарты жылдың арасында әділеттік сайлау болады. Оның арасында, жарты жылдың арасында кімнің мүмкіндігі бар, ойы бар, партия барып тіркейді. Партия болғанда 5000 адам керек жоқ. 3 адам қағазын апарып, уставын министерство юстицияға апарып, содан кейін программасын жазып, үгіт насихат жасап, жарты жылдан кейін сайлау болғанда халықтың сол үгіт насихат жасап, программа көрсетіп, халықтың дауысын жинайды. Біз де солай жасаймыз. Мен айтып жатырмын ғой, біз уақытшама үкімет болады. Мен халық кімді қолдайтынын білмеймін, бірақ алдымен билікті құлататын бәрі түсініп жатыр. Шірік билікпен ештеңке істеуге болмайды. Алдымен билікті құлату керек. Кім құлатады? Біз құлатсақ, халықтың сенімі бар деп оны түсінуге болады, иә? Біз мысалы, мен қолдайтын адамдар бәріміз жиналып, митинг жасап, билікті құлатқанда ондай қандай баға беру керек? Халық Мұхтар Әблязовқа, оның қолдаушыларға бәріне сеніп, билікті құлатты деп солай айтуға болады, иә? Бірінші. Содан кейін Қазақстанда 20 миллион адам тұрады. Осы жыл біткенде 20 миллион асып кетеді. Сонымен біз былай айтып жатырмыз. Жарайды, Мұхтар Әблязовтың қолдаушылар 500 мың адам болды. Олар митингке шықты, билікті құлатты. Басқалар қалай болады? Біз айтып жатырмыз. Жарайды, дұрыс айтасын, сұрақтарыңыз дұрыс. Жарты жылдан кейін біз әділдік сайлау өткіземіз. Сол сайлауда өзіңіз таңдауыңыз болады. Кімді қолдайсыз? Қолдасаңыз, партияға қолдаңыз. Біздің басқа партия қолдаңыз. Содан кейін сол сайлауда кім жеңіп шықса, олар өкіметті өздері тағайындайды, солай болады. Көрдіңіз ба? Жолын көрсетіп жатырмыз. Қалай болатын? Жолын көрсетіп жатырмыз. Басқа Қазақстанда ешкім шыққан жоқ. Уақытша үкімет болады деп. Содан кейін, жарты жылдан кейін әділдік сайлау болады дегенде бір адам жоқ. Біз бәрін жолын көрсеттік. Қалай болатынды? Уақытша әкімдер болады. Уақытша әкімдер болғанда, қазіргі әкімдер жұмыстарынан алып тастау керек. Халықтың сенетін адамдары болу керек. Тек қана жарты жыл. Содан кейін қайтадан сайлау болып, халық кандидаттарын қарап, соларға қолдарын бергенде, солар әкім болады. Көрдіңіз бе? Сонда біз не дейміз? Билік халықтың қолында деп санауға болады. Көрдіңіз бе? Енді бәрін түсіндіргенде, біз бағдарламаны жазып жатырмыз. Видеосы бар.
мен 5 жыл болды, 5 жылды сон бәрін түсіндіріп жатырмын. Халық көпшілігі бәрін түсінгенде, ертең дегенде осы келесі жылда ая, шыққанда ашық көзіме шығады. Олар бәрі түсінетін болады. Жарайды, қазір уақытша өкімет келеді. Содан кейін жарты жылдың арасында на билікке келген, уақытша келген жігіттер дұрыс жұмыс жасамағанда біз оларды қолдамаймыз. Олар сіз айтып жатырсыз, ой, Назарбаев келіп те алдап қойды, былай болады, былай болады деп. Бізде айырмашылығы сондай болып жатыр. Біз қазір билікке келіп, жарты жылдың арасында халық түсінетін болады. Біз қолдаймыз мына жігіттерді, қолдамаймыз ба? Олар айтқан сөздері бәрін шықты ма? Жасады ма? Жасаған жоқ па? Жасамаса, осы жақында жарты жылдың арасында сайлау басталғанда біз оларды қолдамаймыз деп шығады. Солай ма? Ал енді Мұхтар Қабылұлы, осы эфирімізді ақырындап түйіндей берсек болатын шығар. Мен осыдан кейін тағы бір сұрақ қоямын. Мына сұрақ енді болашақта не істесек болады? Мынау алдыда сенат сайлауы, онан кейін мәжіліс пен мәслихат сайлауы келе жатыр. Көбісі саясаттанушылар, саясаткерлер айтып жатыр, бұл мәжіліс сайлауына міндетті түрде түсіп, мәжілістің ішінен бір-бір орын алуымыз керек дейді. Ал мен ойлаймын, иә, ол дұрыс, баруымыз керек, бірақ та қазір осы мәжіліске түсе алады ау, депутат бола алады ау деген көз ашық көкірек ояу мықты қыз жігіттердің барлығы бір-бір бап арқалап жүр. Қылмыстық іс 405-ші бап экстремизмділік қойған, кейбірін әбіләсіппен байланысың бар деп, көші партиясымен байланысың бар деп білесіз, Қазақстан демократиялық таңдауымен. Мен басты экстремист әбіләсіп мырзадан тікелей эфирде сұхбат алып отырмын. Енді осыған барайық десек, өткізбейді сияқты. Бармайық десек, бұлар тағы да жаманат аманаттарды жинап алып, келесі клоунада жасайды. Не істеу керек? Сіз қандай сценарий? Иә, сол жағы айтқан сөздеріңіз бәрі дұрыс. Думан, енді 30% одномандатный округ дейді ғой. Сол мажоритарный. Сол жерден біреу өтем десе, ол өтемайды, ол түсінікті. Бәрібір мынау шотный, қалай, цик дейміз ғой. Өздерінің адамдары, жаңағы бюллетенді тастап, өз адамдарды кіргізеді, ол түсінікті. Басқа партияны, оппозициялық партияны мынау билік кіргізбейміз деп ойлап жүр. Алға партия айтқандарын істейді олар. Иә, сонымен. Қазіргі жаңа сенатты қойшы, ол сенат ешкімге керек жоқ, мәжілісті дейміз, иә. Мәжілістің қашан сайлауы болады, мынау билік әлі айтқан жоқ. Мысалы, май июнь айында дейміз, иә. Мысалы. Біз ойымыз мынандай. Біздің қолымызда көп болғанда 5 ай бар. Солай санау керек. 5 айдың арасында ячейка құрып, яшық дейміз, иә, қазақша айтқанда. 20 мың адам сол яшықта болу керек. Сол енді сайлау басталғанда, сол кезде заң бойынша 12 миллион адамдардың құқығы бар. Иә, сол сайлауға қатысуға. Солай ма? 12 миллион. Сол бәрін біз сайлауға шақырғанда айтамыз. Енді көш басшы дейсіз, олар бар бізде. 4000 яшық бар, 20 000 лидерлер бар. Әр қалада аз болғанда 1000 лидерлер бар деп солай шығуымыз керек. Сонымен мәжіліс күні, мәжіліс сайлау күні халық далаға шығып, мына билікті құлату керек. Мен ашық айтып жатырмын. Басқа жол жоқ. Мына сайлауға қатысамын дегенде. Яғни сіздің айтуыңызша сайлау, майлау барлығы бос сөз, тек қана бейбіт шерумен шығып. Иә. Оның арасында үгіт насихат жасап, мына айтып полиция халыққа бірге бол деп үгіт насихат жасау керек. Біз айтып жатырмыз ғой, мына победный митинг дейміз, иә, шыққанда 5 миллион теңге. Ол қаржылар бар ғой, біздің бюджетте бар ғой. Біздің бай билікте бәрі бар. Содан кейін полиция халыққа бірге болғанда оларға 25 миллион деп шықтық, айттық. Халық жаңа ячейк құрып, оларды сол ячейкімен жұмыс жасағанда әр қайсысына 25 миллион билікке келгенде бәріне береміз деп айтып жатырмыз.
Сол бәрі шын, қолымызда мүмкіндік бар. На национальный резервте 90 миллиард доллар бар. Содан кейін ертең Назарбаевтың 200 миллиард доллар байлығын тартып аламыз. Жыл сайын на билік 30 миллиард доллар ұрлап жүр. 30 миллиард доллар дегенде на бір жылдың бюджеті 20 миллионның адамы, адамның бюджеті 30 миллиард. Сол әр жыл бойысын 30 миллиард ұрлап жүр. Қаржы Қазақстанда жеткілікті, бәрін жеткілікті. Сонымен қандай жұмыс жасауымыз керек? Бәріміз қазір осы 5 айдың арасында 4000 ұяшық құрып, на мәжілістің күні, сайлау күні болғанда 500 мың адам далаға шығарып, на билет құлату керек. Басқа жол жоқ. На Тоқаевқа сенетін адамдар, мен соны түсінбей жатырмын. Ол билікте, ол март айында 4 жыл болды. 4 жыл болды билікте отырған. Ештеңке істеген жоқ. Халықты қаңтар айында атқызды. Халықты алдап жүр. Өзіңіз көрдіңіз, на басқа не жерде болғанын. Екі бастыз болса, әр жерде не болып жатқанын. Қазіргі әкім дейміз, ол Назарбаевтың адамдары. Нау үкімет Назарбаевтың адамдары. Ешқандай өзгеріс жоқ. Дариға Назарбаев Қазақстанда жүр. Тимур Құлыбаев бұрынғыдай жа мұнайдың жұмысын бәрі соның қолында. Халық банк соның қолында. Аңқау болмаңдар қазақтар. Сенбеңдер на билікке, сенбеңдер на Тоқаевқа. Алдап жүрген адамдарға сенбеңдер. Қажы келін болса да басқалар не істеп жатқандар қараңдар. Кеше олар айтып жатыр, мен оппозиция болдым дейді. Бүгін на Тоқаевты жалап жүр, уақыт берейік деп. Сендерді алдап жатыр. Кім халыққа сенбейді, халықтың күшіне сенбейді. Олар на билікпен жұмыс істейді. Соны түсіну керек. Біз миллиондап шыққанда на бір күнде халықты билікті құлатамыз. Соны түсіну керек. Мен өткенде Мұхтар Қабылұлы осы Талғарда бір мектепке барсам, қараңыз, Думан не жазып жатыр осы түрінде. Думаны специально разрешили, чтобы он провести этот эфир деп жазып жатыр. Думанға ешкім рұқсат берген жоқ. Маған да, мен де ешкімнен рұқсат сұрамаймын да. Мен халықтан қазір тек қана көмек сұрап жатырмын. Маған қаржыны көмектесіңдер. На билік Мұхтарды түрмеге отырғызам. Халық Қазақстанда қайттан на экстрадиция жасап өлтіреміз деп ойлап жүр. Думанна ешкім рұқсат сұраған жоқ. Мен ешкімден рұқсат алмаймын. Осы туралы сұрасам деп едім сізден. Жаңағы сізді жер аударып Франциядан қуып шығып елге қайтарады деген сыбыс шығып жатыр ғой. Мына батыстың кейінгі 30 жылдағы ойындары түсініксіз болып бара жатыр. Назарбаевты жемқорсың, қазақ кет, ақ болды, көк болды бәрін айтады, бірақ та жебежең келген кезде санкция салынбайды. Оның отбасы Лондонда барлық жерде емін еркін жүреді. Мына Тоқаевты да Швейцариядан мықты бизнес ашып апты, Мәскеуде де май шелпектеп отыр. Ал оппозиция өкілдерін оңай сата салатын сияқты. Мына батыс біздің қазақ елінде демократия болғанын қалай ма, жоқ әлде қаламай ма? Неге бұлар біртүрлі ойын жүргізеді? Сізді беріп қояды деген айтып қойсыз. Батыс өз жағдайын ойлап жүр. Енді беріп қояды деп олай айтуға болмайды. Мына жерде сондай басқа инстанциялар бар, сотқа беріп, мен олар берем дегенде беріп қоятын еді. Мен жүрмін ғой, сонша жыл болды. Түрмеде 3,5 жылды отырғызып, экстрадиция болады деп солай көбісі ойлап еді ғой. Олды шықпай қалды. Батыста оның мына жерде де біраз адамдар бар. Көз қарасы 200-де, иә? Былай айтқанда, шыны айтқанда. Бірақ бізде Қазақстанда мысалы на үкімет сізге қарсылық жасағанда бір күнде жүрмейсіз ғой, түрмеге отырып қояды бір күнде. Мына жерде қанша жыл болды? Арасында мына Қазақстан біреуді сатып алады, ол маған шабуыл жасайды, мен сотқа берем. Енді солай күресіп жүрмін, мүмкіндік бар. Сонда енді әділдік болғанда әділдіктің механизмі болу керек, сот. На батыста бар. Арасында иә, көбісі түсінбей жатыр. Қалай болып жатыр? Мен де түсінбей жатырмын. Енді олар Путин жаман дейді қазір, оған санкция салып жатыр. Соны бәрін істегенде тек қана соғыс бастағанда Путин сондай жұмыс жасап жатыр. Мен оларға айтып жатырмын. Істеген жұмыстарың на Путинге жасаған қарсы қол дұрыс. Бірақ Путинге көмектесіп жүрген Назарбаев мысалы, басқалары бар ғой, диктаторский режим. Оларды қысым жасап, олармен жұмыс жасамау керек, санкция салу керек. Содан кейін
мындай диктаторский режим бардык көздөрү жоюлат. Болмайды. Сонда адилдик келет. Оларда кеше Бириккен Улуттар Уюмунда бүкүл казакты жерге каратыпты го. Ресейди колдоп. Ия. Ия. Сондай проблема болуп жатыр. Энди жумуш жасабыз керек. Истеп жатырмын, айтып жатырмын. Шынды айтканда, казыр оган каржы жетпей жатыр. Адвокат боюнча. Энди Мухтар Кабылды мен сизден сурайын деп ойломоппун, шынын айткан кезде. Бирок эгер каласаңыз, сиз алга эсеп шотуңузду маган берип коюңуз. Осы видеонун тикелей эфир аякталышымен биринчи комментарийни орнолоштуруп коюн, кымбаттагайын. Энди кезиндеги банкир, олигарх, саясаткер халкынан көмөк сурайт экен, бир 500 теңгем болсо да лактырып коёк, мен өзүм лактырам. Бирок да мындай бир маселе бар, Мухтар Кабылды. Сиз билесизби, сиздин жазгандарыңызды репост жасагандардын түгөлүн экстремист деп чыгат. Ал эгерде сизге акча салса, экстремистти каржыландырган болуп кетпейбизби баарыбыз эртең? Жок, Мухтар Аблязов экстремист эмес. Олар экстремист болгонда соттун чечим чыгарган ДВК деп. Сиз аны окуп кайтып далилдеп көрүңүз. Я сун түшүнүп жатырмын го. Заң боюнча, сот боюнча дегенде сурап жатсыз го. Сонымен мен шот бергенде мен Мухтар Аблязовдун шотун бермей жатырмын го. Башка адамдардын шотун берип жатырмын. Калай жиберетин ону түшүндүрүп жатырмын. Маган бәрібір қаржы жетпейді, бармайды, мен шөтім жоқ. Енді біз шөтіміз бергенде спонсорская помощь дейміз ба, жаңа не, YouTube-ты қалай басатын, соның бәрін қазір видеосы шығарып жатып, түсіндіріп жатырмыз ғой. Олар жаңа қарсылық жасап, Каспи жағынан шөт ақшаны жібермей жатыр. Жауап тастап. Солай болып жатыр. Енді басқа жолын беріп жатырмыз. Онда осы аптада видео шығады. Түсіндіреміз қалай болатын. Жақсы. Қымбатты ағайын, мында негізі тікелей эфир чатын көріп оқып отырмын. Бағанадан сұрақтар негізгі қойылып жатыр. Бірақ та ол алдында мен сұрап кеттім. Немесе артынан сұрадым. Ол сұрақтар қойылды негізі. Сондықтан кейбір сұрақтарыңыз оқылмай қалып жатса, айыпқа бұйырмасыздар. Енді бұл соңғы эфир емес деп ойлаймын. Мухтар Кабылдының тілі де, ойы да бәрі жетеді екен. Қазақша оп-оңай түсінікті бізге айтып берді. Осыдан кейін Мухтар Кабылды тағы бір эфир жүргіземіз ба? Алла қаласа, менде қойып отырған біраз сұрақтар қалды. 136 минут сөйлесіппіз. Аяқтауымыз керек шығар. Өзім де білмей қалдым қалай сонша 1,5 сағат сөйлегеніне. Мен қазақ тілім жетпей қалады деп солай ойымда бедім. Білмеймін, 1,5 сағат эфир өткізіп кеттік. Тамаша, бәрін жеткізіп бердіңіз. Енді өзі ойыңызды түйіндеп жіберсеңіз, мен жаңа сіз оқып бердіңіз ғой тікелей эфирде бір сұрақты. Думанның осыған рұқсаты бар деп біреу жазыпты деп. Оған сол ойға ұқсасты, сізді кезінде айтқансыз. Думан, сен пропаганданың журналистісің, мен саған сұхбат бермеймін, мен бийликтің адамдарымен сөйлеспеймін деп маған телефонмен айттыңыз. Не қып ойыңыздан өзгеріп қалдыңыз? Ошағын ол кезде сізге сенген жоқтым да, қазір шынды айтқанда толық сенем деп айтамаймын. Мен сізді танымаймын жақын. Мен қазіргі эфирді айтып жатырмын. Думан ешкімнен рұқсат сұраған жоқ. Мен ешкімнен рұқсат сұраған жоқ. Сол жағын айтып жатырмын. Ары қарай қалай болатын, мен қазір білмеймін. Шынды айтқанда, сіз қазір бірақ мен ішкене басқаша көзқарасым болатын болды. Сіздің жаңағы сіз да не кімнен алып едіңіз ғой? Қажыгелдіңнен? Иә, содан кейін сұрағыңызды көріп, сізге басқаша қарайтын болдым. Содан кейін сіз айттыңыз, ана Болат Абилов қайда кетті деп қазір сұрап жатырсыз ғой. Мен арасында Болат Абиловтың қасында көбірек жүргенде осындай ойын болып кетті. Ойын болғанда ана Болатпен неге сонда қасында жүр деп солай ойладым. Болат Абилов былай қарағанда бұрында біз бірге бизнеспен айналысқанбыз. Оған көзқарасым қазір де дұрыс болған осы. Бірақ Лондонға барып, қажылгерлігінде кездесіп, нау бізде фонд бар, мында жұмыс жасайын дегенде, оң көзқарасым басқаша болып кетті. Өзіңіз көріп тұрсыз, нау қажылгерлігін билікке жұмыс жасап жүргенде, сонымен кездесіп, біз оппозиция дегенде, оған сенуге болмайды. Енді сіз өзіңіз қазір айттыңыз ғой,
бұла да бейіл тұғылып кетті, көрінбей кетті, Акежан қажыгеліне сенбейтін болдың, енді мен көз қарасын өзгеріп келе жатыр сізге қарағанда. Енді қалай болады, арғарай көреміз қалай болады. Енді оған таң қалмаңыз, шындығына еңгізді мен ойымды ашық айта беретін адамын, бір күні сізге сенбей қап, Мұхтар Әбіләсіпке сенбейдім десем өкпілік қалмаңыз. Жарайды, оған айта беріңіз. Онда аргумент сізге берсем, айта беріңіз. Жақсы, Мұхтар Қабылұлы, сізге көп рахмет. Енді бір сұрақ, сол сұраққа жауап беріңізді осы эфирді түйіндеп берсеңіз. Иә. 2023-те қасшыға құлай ма? Сіз елге келесіз ба? Біз демократия орнатамыз ба? Жоқ әлде әлі 30 жыл өмір сүреміз ба? Жоқ, мен келесі жылда, 23-ші жылда өзгеріс болады деп сенемін. Жарты жылдың арасында менің айтқан сөзім орналасса, ұяшық құрып, бәріміз біріксек, мен сенемін 23-ші жылда на билік құлайды деп, содан кейін күшті өзгеріс болады деп, соған сенем, білемін, жұмыс соған біраз күшім салу керек. Әумин, айтқаныңыз келсін, негізі мен де сізге ұқсас пікірдемін, жаңағы айттыңыз ғой, митингіңіз сіз ештен өзгермейді деп, осыдан біраз уақыт бұрын Талғардағы жаңа мектепке барғанда ішіне Тоқаевтың сөзі деп жазып қойыпты, бізге революция емес, эволюция керек деп. Таң қалдым, мынау біздің енді балаларды осы сөзбен үйретіп, митингіге шықпаңдар деп үйретіп жатқан сияқты деп. Yeah, мен негізі жалғыз емеспін, бізде белсенділердің көп ойлайды, сіз де сөйтіп ойлайтын шығарсыз, біздің билікпен эволюциялық өзгеріс жасау мүмкін емес, өйткені мұнда революция, тек қана революция, эволюция болмайды. Топас болмаса да топастың жұмысын істейтін билікте адамдар көп. Революциямен ғана өзгеруіміз керек шығар, оның өзінде бейбіт түрде, қан төгіссіз. Бейбіт түрде. Иә. Солай ма? Дұрыс, иә. Жақсы, Мұхтар Қабылұлы, сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Алдағы уақытта тағы бір сұхбат жүргізсек, егер қолыңыз бос болып жатса, айтасыз. Рахмет, рахмет. Тыңдағаныңызға рахмет. Жақсы. Сонымен қадірмен дағайын, сіздер не ойлайсыздар? Мұхтар Қабылұлына қатысты тағы да сұрақтарыңыз бар болатын болса, осы тікелей эфир чатынан немесе артынан жүктелген видеоның пікіріне ретінде қалдырып қойыңыздар. Келесі жолы сұхбат жүретін болса, ол да тікелей эфирде өтеді. Сол кезде Мұхтар Қабылұлына қоятын болам. Ал бүгінгі мына тікелей эфир чатында оқылмай қалған немесе қойылмаған сұрақтар бар болатын болса, оны да келесі эфирге қалдырамын. Не ойлайсыздар? Осы видеоның астына пікір қалдырыңыздар. Арнаға жазылып сілтемесін барынша тарата жүріңіздер, кеші жарық, ешкісі арға ғайын. Рахмет, Мұхтар Қалды. Сау болыңыздар, рахмет. Лайк басыңыздар деп жазып жатыр.